Жігіттер, баршаңызға ассалаумағалейкум жігіттер. Как бізде бармыз ғой? Бәрі. Так. Бәрі саз жігіттер. Как бізде так бастауға тайынбыз. Қалайсыздар, амансыздар ма жігіттер? Баршаңызға ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, Ера, PUBG, Уалейкум ассалам. Ассалаумағалейкум жігіттер, баршаңызға. Аман сау, Арал. Что там? Амангелдінің деген как жігіттер. Жақсы, арман кетірген жаңа жылдармен. Ахмет, Ера PUBG. Да, жігіттер, баршаңызға жаңа жылдармен кетірген. Так. Так. Бля, біздің атын шығып кетті ғой. Жігіттер, не план болғанда турнир ме? Әзірше прак қой. Тым яркий болып тұр, сәл, темнило қылып жіберің. Болды, қазір қыламын темнило. Біліп өттің ғой, Левинхо. Так. Лобби керек маған. Блядь, кімде бар жігіттер? Именно мен друзьямда бар қазір. Актив болған жігіттер кім бар? Давай, удачи. Так, жігіттер. Мен ең қызығы жігіттер, менде как лобби қамай қалған ғой жігіттер. Отқан командада топ МД-сін 60 алып беріледі. Да, 60 алып беріледі. Так, әзірше прак қой жігіттер. Жаңа жылда бәрібір ешкім командасы түгел емес қой, анық қой зат. Біреу әркімнің жұмысы бар.
금발 менің друзьямда жігіттер кім бар? Арал, Марго лобби керек болса Арал, как сен қандай, никің қандай? Ойбай, маңдайым. Сенатордан друзья келген бе?
Ассалаумағалейкум жігіттер, баршаға қалайсыздар, амансыздар ма? Ярнар, PUBG, ассалаумағалейкум брат, қалайсыз? Стрим сәтті болсын, рахмет. Стрим Гамет, Жасур, рахмет. Жасик, всем привет. Салам жігіттер, баршаға. Жаңа жылдармен жігіттер, баршаңызға жақсы күтіп алың. Бір күн қалды ма? Ертең, Сол бір күн қалды, біздерде 10 РП ойнатылады жігіттер, жаңа жыл кіріп келеді, сол кезде как сағат 1-де или 2-де ма, как стрим қылынады, ярым сағат, 1 сағат. Короче, түнде ғой. 10 РП бар телеграм группамызда. Кіріп отырсаңыз болады, қазір ID пароль тасталынады. Жігіттер, міне. Жігіттер, телеграмға сәл кейінлеу тастаймын да, 1-2 минут болса кейінлеу тастаймын. Себебі ютубтағылар кіріп болу керек. Давай кіреміз жігіттер. И болмаса успеть етпейсіз ешқайсыңыз. Так, жігіттер, лайкты 5 лайк еткізе аламыз ба? Жігіттер, изи ғой жігіттер, Қарақстан үшін, Қарақстан кибер ерікілерін қолдау үшін жігіттер, 500 лайк деген вообще так аз ғой ол. Как? Не знаю, как оно, но... Да, он еркі бар. И Акстан кран қосылды, брат. Где твой Акстан? Жігіттер, тез үлгереміз, Так, четкий водой. Қалай жігіттер, жаңа жыл құтты болсын баршаға. Өлбай шаршама.
Сезадушы рахмет жігіттер, баршаңызға жаңа жылдармен құттықтап отырып, Сезадағы бізден құттықтаймыз жігіттер. Жақсы күтіп алыңдар жігіттер. Шаршама, рахмет Сезадушы. Жақсы ойын көреміз жігіттер. Күтіп отырмас жерде жақсы ойлар. Әр күні әр түрлі тактика осы жерде. Так. Да, жігіттер, энті бар, темға деген full зыбы кірді. Да, айрымдыларға яқшы дедік, көз жұмдық зыбы үшін. Не бір уәделерді берді, көреміз енді. КР, как HP, Братва, FS, ютуберлер бар, как мистер командасы, таныстырып өткен көзін. Текілерінен бірдей қылады, жігіттер, күтеміз жеті Леонлар бар. РК и Каплан. Қайтеміз, Акс ба қандай? Аватарка бірдей, бірақ қандай команда ба? 6-шы команда. 13 бар, Energy. Тем қарекең және. Так, жігіттер, қанша уақыт қалды бізде? Так, шыбар 38 десе.
Яппай. Жасур маған сол қосың тастап қойшы, Жасур. Молодец. Білмеймін, маған келген как бұл жерде модер болған балдардың бәрі так шайыр ғой. Шайыр болып келе ме, шайыр болып туылдыңдар ма жігіттер? Біркі болғанда не істейсіздер? Қайдемін жігіттер? Давай, как мен де албырап қалайын, не істерін білмей жүрсіздер. Тез біркі болып алайық. Квами сен сұрау бересің. Бір зат қылу шарт па? Так. Обязательно қыламыз, неге қылмаймыз? Ол да байрам ғой. Даже біркі дегені уақытында, мәселен, как 10 болғандай. Бәрі бір не? Бірдей кайып береді.
Так, жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум, жаздыр кіріп жатқан жігіттер. Давай қолдап отырамыз. Өзіміздің игрок қой бары. Так, қарекең, КТ. ТТ екен, тепкіштем екен, білеміз. КТ деген қандай еді? Кингстем адаспасам. Так, жігіттер, общагада файт. Тепкіштем бар, Evil Notilon бар, Order, NG XL, TM қарекең. Так, көреміз жігіттер. Тем қарекең алып берсек болады, себеп жақсы орналасқан, я? Команда керек как оно, но. Жігіттер, давай қолдап отырамыз. Практа қатынасақ бола ма? Арал, адуше қатынассаңыздар болады жігіттер. Неге болмайды? Команда керек па? Тазадан келіп жатқандарым көп, сіздерге ұқсап жігіттер. Тегі бірдей емес болса, как барсаңыздар болады, адуше. Барып танысып, өзіңіз как үлкен болса аға, кішкене болса. Енді есабында жігіттер, сөйтіп танысып білізіп ойнай бересіздер. Так, Гер Макс. Тем қарекең игрока. Бұл жақта FS. Қайерде FS? Мына жақта уже файт. Мына көрсек болады. Файттың көкесі болады қазір берді жігіттер. FS. Friendly Stance ба? Жігіттер, сондай команда адаспасам, я? Көп команда ерлап қалу әрекет етіп жатқан жігіттер. Сондай тазадан командар әр күні киіп атыпты. Адаспасам Friendly Stance. Так. FS міне жігіттер. Бұл жерде ютуберлер де бар. Адаспасақ Мистер командасы деп айтылады. FS Wizard. Файт. Аха, минус бір. Так, қиын жігіттер. Командалық ойын көрсетті. Мистер командасы как. Бұл жерде FS. Бір минусқа ұшырады. Жақсы көргені ажыралып қалды десек те болады жігіттер. Так. Қай жерде файт бар, қай жерде? Ребята, және бір FS дейді, я? Тиммейт қылмас бекен көреміз. Так. FS. Алибек. Аха, кіріп барды. Я Кралметр или? Так. Ебать, ага. Және? Минус. FS-тің пайдасына жігіттер берді. FS-тің пайдасына шешіліп отырыпты. Так, общагада. Одан бөлек. Қаяқларда файт бар. Аха, және кіріп келіп атыпты. Да, келді почти, как жаны аз. Біліп отырыпты. Так, бір қалан игроклары көрді. Дарк, Оскар. Что там, қалайсың? Не бүйші мияқта адасып деп атыпты. Біздер екен біліп бірсаң ғой деп. Дәует етпеді. Ол жақта Мерхат па? Аха. Склад жауды ма, рид ба? Қаяқта жауды ма, аңлайым? Көрмей қалдық па не? Квами. Жаңа басыланды ғой, сразу жауып тастадың ба? Бұл жақта как нормальный файтлар қосылды. Енді как общаганы көрем жігіттер. Тем қарекең. Аха, бір минус алған екен уже. Как? Атон, Макс. Да, текстура оғада біздерде качество күшті, бірақ пик көтеріп атыпты. Аха. Және. Тем қарекең, жақсы ойнады жігіттер, Kings Tem командасы қазірде. Фул минус па, қандай? Так, мияқта жігіттер, 13 командасан бар. 13 қалан игроклары, 13 голден. ЗВ кірген. Көреміз жігіттер, ЗВ қандай команда? Қаншелі команда болсын, өткенде бот болсын, күшлі болсын, именно біздер үшін таза команда.
Так. Бір нок бар. И бұл жақта. Тем қарекен. Қазірде бір минус бар командасында. Бұл жерде қайсы команда? NGX Lava деген так жақсы үйрек қой. Бам дегенде бар екен. Біз үшін таза. Сөз алауға шайқадым. Бизон и дровашпен әмесінде оружиясы бар. Ет көрмей қалдың ау мелтада. Да, көремсіздер. Сол байқамай қаппын ғой. И башқаларда файт почти жоқ. И бұл жақта болу керек. Так, жоқ, ұзақ алалары. Меніңше апшағада қызықтың қарақазы болады. Так, Квами үзілі болсын. Как? Уже өліп те кетіп үлгердің бе, Квами? Вообще молодец. Екінші қашан болады? Екіншісі жігіттер. Екіншісі, осы прагмасы как? Осы ойын таусылғаннан жігіттер. Тем қарекен. NGX Lava ден кіріп баруды. Не знаю. Қарымпақты өзі өлейін бе? Ой, жаза берсе. Салам алейкум, Ридба. Семсек, что там? Жігіттер, баршыға салам алейкум ендіге батқан. Давай реакция, давай лайк. Вообще да реакция көрінбей атпан жігіттер сәрден. Движение вообще жоқ. Давай лайкты толтырып пісеміз. Қарекен. Так, жігіттер, тем қарекен. Игроклары не істейді? Кім кіріп келуде бірінші? Майор, Атон. Так, қарекен деген игрокымызда ойын көреміз, я? Так, МЖ-ны көрсетің. МЖ көрсетем, жігіттер, мен жоқ боп кетіп едім. Активіңіз түсіп кеткен ба? Қалай? Как симсек, да, жігіттер? Енді кіріп отырыпты, енді байқап отырыпты.
жігіттер, модельі актив боламыз. Өшеді кәме актив, full актив, максимальный поддержка жігіттер. Как? FS игрока не істеп бұл жерде. Бұл жерде Левинхо, Каплан, ноунейм. НТ игрока. Бұл жерде ротация қылды. ИЗВ. Бұл жерде АГА, ПМ, КР, ФС, Оскар. Еще. ЗВ ротация қылды. О, светер бірдей болған жігіттер, бірдей командада ойлап қойған оларды. Да, 8-ші командамен 16-ші команда. Бұл жерде тем қаркен игрока Атон минус. Ноунейм Джага. Фул командасымен. Аха. Давай, жігіттер, реакция, лайк, коммент. Action, да? Как? Кәр Коко. Бұл жерде Аксын Нұрбек, Левинхо, біздердің модельердің файта, Каплан. Аха, Голден Мирадо, Ербол, ноунейм Жагадан. Бір минус көріп қазірде. МД-лар бар ма? Қолдан келгенше бәрін көрсетем жігіттер. Так. Ё-моё. Минус. Давай, килл. И өзің игрокын атып атсаң ғой. Так, жігіттер, качество қалай? Дауыс қалай? Давай жігіттер, қолдап отырайық енді. Әмме зат орнына түсті ғой еще так. Одан бөлек. Бұл жер минус. Бұл жақта Муза топ дейді. 8-ші команда кей атырыпты. 6-ші командаға файт істеуге. Реона командасы кен бұлар жігіттер. Анкара Месси гол. Ай, блядь, маған трендтек заттар айтып жібердің ғой, оқиман деп. Қаралпақ болып жием, молодец вообще так. Су дейді, как зорға. Да, жігіттер, поле бар. Энто көрсетің. Энто жігіттер жан жақта қашып жүріп бар екен. Отбасылар ғой, қаяқта жүретін өзі белгілі ғой. Неге ойнамаймыз жігіттер? Басып жігіттер, файт көрсетпейсер ме? Аха. Как киберспортсменский дивизионе көріп, Сарайна клан игрокларынан жігіттер. Рона Бразерс, дұрсат қой шеше өлімтік. Круэл, админ. Бәрі жақсы. Рахмет жігіттер адушы. Аха. Леонды көрсетің, Леон. Пеле өлді. Бля. Да, со. Мен негіз қашан баяғыда өліп кетті деп жүрмін ғой негізі. FS. Бәрі жақсы ойнап өт негізі. Алып берем деп алып бере алмай қалдым. Байқап отыр едім. FS. Бұл жақта ЗВ 13 игроклар бір келді. Так, и бұл жақта жетім, Қаралпақ. Мирамардың өтіп кеткен жасам ғой, жетім Қаралпақ. Так, төмелерден келдің ғой бұрақтылар. Так. Рено командасы мост алуға әрекет себебі. Әртүрлі зона, әр жерде болып қалуы мүмкін. Мүмкін төменге беріп жіберетін жігіттер. Ол биіксіз ғой. Так. Өзбеклер притма. Да. Победенова. Да, тірі. Тірі ғой, бұлардың жаны қатты болды дейді ғой. Лост Ремоны көрсетің, Ілтімас. Гүлнара Нұржанова. Да, көрсетің, сіздер. Так, егерде тірі болса. О, Лост Ремо. Сен фанатларың бар екен есі. Давай жақсыны көрсетің. Локус еспорт еуқлармен бірге. Лост Ремо. Аха. Ардуши, сен фанатларың бар мияқта. Сенің топа дейін күті отырыпты. Лост Ремо. Так. Мына жерлердің бәрі қарылпақларға бежбегенде орға салы биде бәрін егіп тәйтін еді ғой.
Мен ұйқыладым, адышы, жасыр. Уақытында ұйқылайды екенсің, сен? Жігіттер, жаңа келгендер, жігіттер. Бізге тазадан келіп жатқандар көп, жігіттер. Подписаться басып қоямыз. Кейіннен біздерді таба алмай қалуымыз мүмкін, жігіттер. Бро, екінші матч қашан? Про емес, бро болады. Мен про емеспін ғой әлі. Кіре берейік пе? Ау, не ғой? ID пароль бірінші болып осы жерге тасталады, жігіттер. ID пароль. YouTube каналымызға тасталады. Telegram группамызға тасталады, жігіттер. Біздердің актив адамдарымыз YouTube'да ғой бәрі. Содан кейін кіре алмай қалуымыз мүмкін. Сол YouTube'да жігіттер ойынды қарап байқап, біздермен бірге отырасыздар. И потом бірінші болып кіресіздер ғой, жігіттер. И командаңызбен бірге арқайын смело. Телеграмда күтіп мүмкін кіре алмай қалусы ықтималдығы, жігіттер. Вообще так жоғары. Lost Rambo бот деп жіберің. Уже айтып қойдым сен затын оқиман деп. Так, окей, бро. Болды. Weapon YouTube күтеміз. Кіріңлер, жігіттер. Баршаға. Ассалаумағалейкум. Баршаға десе? FS. FS өзіміздің команда емес пе? Онлайн. Friendly Strange деген команда емес пе өзіміздің негізі? Жігіттер. Аха. Так, жігіттер, ертең 10 RP ойнатылады. Телеграм группамызға. Жігіттер. 20 адамнан болған жоқ бар ғой. Таныс келеміз, жігіттер. 50 отырыпты. Қанша 50 адам қоссаң, қанша 100 адам қоссаң, жігіттер, сонша номер алсаң, сонша ұту шансыз көбейеді. И сонша, қанша номер алсаң, сонша RP толы шанс бар, жігіттер, сіздерде. Так. Нукус eSport игрокі Жасик бәрін бақылауда келді. Файтқа жақын Бордер Хьюго, Шутник. Аха. И одан бөлек. Соламан ғой, бола бере ма, Жора? Арал, как не ғой, Арал? Кіре бересің? Просто так тегі бірдей еместерге барып қосылсаң болады. Брат, микрофон бар ма? Я, наушник. Наушник ма? Микрофон бар обязательно. Қалай сонда? Отқанда подарка бар ма десем ба? Мияқты оқымай қаппын, қай жақта тұрасыз? Мен Қарбақстан тұрамын, жігіттер. Отқанға қазірше МВП 60 RP керек дегілер, жігіттер. Телеграм группамызда 10 RP ойнатылып тұрып қой, так номер аласар болды. И сол номерді күтесер ертең. Жаңа жылға өзіңізге подарка кеткен боласар. И танысаңызға қосылсаңыз да болады 100 адам. Бір өзіңіз қосуыңыз қиын оғада. Ербол Бейсенбаев, ассалаумағалейкум, брат. Уалейкум ассалам, Ербол. Қазірді топ 1 МВП қалып сөз, жігіттер. Ридба бар админ, как телеграмда официально дем жазып тұрыпты. R1DBA, жігіттер. Алдына не қой жібересіз ғой? Аның думалақ келесі ғой, юсарнайым белгісі. Күшікше дейді ғой, сабатчика дейді ма? Яқшы. Болды, адықшы. Кіре бересіздер, жігіттер. Аха. Бұл жақта Шутник, Каплан, NoName деген игрок бар. Так. Так. Сонда көрмей өтіп өте беремін, Рейнджер, Бордер, 13 деген қалған игроклары бір команда düz алыпты қазірше, Миллион, да? Ти, сонда сен фул барып тұрып, қарап тұрасың, как кинодағылар деп ата жақсың ғой сен, кинодағылар деп жатып алып, жіберіп, енді қашасың дейсің. Осыдан кейін қандай карта? Осыдан кейін жігіттер, тайырлап отырыңызға болады, жігіттер. Даусыңыз бір түрлі болып кетіп тұрыпты, қазір көрейінші, жігіттер. Неге бір түрлі? Соны айтыңыз керек пе?
Ой, дауыс онша емес, дауыс онша емес. И дауыс одан артық болуы мүмкін емес қой жігіттер. Бірақ өзбектерді көрсетің дейді. Да, көрсетеміз. Ой, Жасик, не болып кетті? Жасик, неге блоклайсың сен? А? Жігіттер, неге блоклайсың сен? FS Wizard. Так, жігіттер, осындай ең қандай көрді. Дауыс біртүрлі болып тұрыпты. Тұрып көп. Қойшы. Қалпақ. Дауыс бәрі сөз ғой. Так, жігіттер, картада Border деген урокымыз. Так. Или командар жігіттер үйреніп шыға алмайпыз. ЗВ нок. И бұл жерде 2 игрок нок, е? Қазірде командаластары келді. Border деген игрок не істелады? Аха. 13 четник. 2-ке 1 десе де болады. Так, 2-2 почти. Аха. Рейнджер Демон. Так, қаралпақ суда жүзіп жүріп пе? Зетіп. Рейнджер Демон. Так, жігіттер. Бағана біртүрлі болып тұрып еді ғой. Можно сет зорға. Білмеймін жігіттер. Так, Рейнджер Демон, как шутник. Түрі қазірді, как минус. ЗВ командасы жігіттер командалық ойын көрсетті. Жақсы, өте Левинхо бар, и басқасы да бар. Фул командасымен. И 2 команда фул. Адаспасам қойып тұрам, жігіттер көрсетеміз. 3 команда фул екен жігіттер. И бұл жақта және ЗВ, Рено бар. Шах Геймер. Ассаламу алейкум, брат. Жігіттер, уалейкум ассалам. Енді келіп отқан жігіттер, баршаңызге ассаламу алейкум. Как, жаңарызлармен жігіттер, баршаңызге. Вообще так, қызып сәк жігіттер практикында. И басшақтары тоқтап қалсаң, біздер тоқтатпаймыз ғой вообще. Ассаламу алейкум. Хакер, ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Так, сіздердің қолы болса болды жігіттер, біздер тоқтамаймыз. И басқа да елдің игрокларымен жігіттер шақырамыз келуге. Аха, Ербол Бейсенбаев. Души как? Одан артықта болуы да мүмкін емес. Жетем, ЗВ бұл жерде қуысқа тағалы десек болады, бірақ жақсы позицияда, я, ЗВ? Минус. ЗВ бір жағынан жақсы, бір жағынан как зона басқа қойып жүрсе, и өздерін как жейтін жейді одан кейін. Бұл жерде 13 игрока Golden минус, қазір как нок қой. Өзі минус үйрен қалым жігіттер. Аха. Так, жігіттер, картадан картаға қарай жігіттер, әперейін. Қайта өперсем болады қазірлерге вообще так түсініңіз үшін. ЗВ Панда. Аха. Так, Акс, Каплан, Нонейм, Джага, Ливинхо, как жігіттер? Бір игрокқа қарсы. Адаспасам бұл жерде. Сквад, фул. Байрамлармен жігіттер, рахмет жігіттер. Баршаңызға байрамлармен. Қышақ, танисыз ба, брат? Яқ талмай дегенмін, кім о? Мусабек, PUBG. Уалейкум ассалам. Аха, брат, жетем. Тастап кірді ма? Жетем. Тастап десе, тастап емес. Так, рахмет, брат, өзіңізге де шағыздармен самандар адуши. Рахмет жігіттер. Ал жерде бұл команда, ЗВ Пандаға қарсы. Нонейм Джага, Левинхо, Каплан, Нұрбек. И білер ме екен бұлар? Осы жерде екен. И бұл жақта командалыстары бар. Арттағы күткен екен. Біз картада жігіттер ешқайсы ортада емес, себебі орта фул мұне. За зона кірген жақсы, әммеде бөліп тұрыпты. Рахмет, самандар адуши. Жаңыздармен дөпшің. Баршыңызгім. Састап қой, хакер. Күйдіріп тұрсаң жын. Жетем деген, вообще так актив зор еді ғой, жетем деген жоқ қой қазірде. Аха, ЗВ. И командаластары келді. 2-4 қазірде. 2 игрок мияқты. Так, бақылауда.
Панда, МЖ. Так, full squad жігіттер қазір берді. Сенің командаң қайғысы бас жақта, сенің қайғың басқа жақта. Аха, Левинхо не істей алады? Левинхо читер. Көреміз. Так, забувок дейді. Зонада. Айттым ғой сіздерге жігіттер. Әрекет қылмасаңдар зона бас жақта, одан кейін жетіңіз. Жетістедім ғой сіздерге әділше. Брат, бір қылу ниет жоқ па? Брат, бір турнирде. Да, ниет бар, неге жоқ? И как сіздерге жігіттер. 30 бір турнир десем, вообще қолайсыз емес па? Кім байрам ойнайды, кім турнир ойнайды? Қой. Ешкім кірмейді ғой турнирге ол кезде. Кім байрам ойнайды сонда? Содан кейін жігіттер. Брат, сервисте минимал неше юз састайсыз? Түсінбедім, Дәурен, вообще так техничный сөйлейдіңіз, не? Аха, полскот. Техничный сөйлеп қояды екенсің сен. Брат, өзбектер қайда көрсеттің? Өзбектер как жоқ қосайды, меніңше. Жоқ вообще. Аха, Левинхо, Акспорбек, Каплан. Левинхо ног қазірде. Командаластарына жақсы ойын күтуге болады. Как? Забыл панда ног. Ага. Ё-моё, как алпер сервисе, неше юз па? Юз как? Вот юз, как, короче, юз сататын жерімізде, жігіттер, как біздердің магазинімізде 33 юзі бар. 7000 сом ғой. Как 30 юзтан іздейтілер бар ғой, жігіттер. Как 10 юз, 20 юз жетпей қалғандар бар ярпаға. Ондайлар. Қазірше ең майда юз қымбат болған айтуға ұялып тастамай қойыппыз. ЗВ командасынан топ-1 жігіттер. 14 келменен қазірде топ-1 алып отырыпты. Таза команда. ЗВ Пива, Эсканор, Волк, Улакап. Так, капитанда 0 қазірде. Екінші орында ЗВ 13, МЖ команда үйрікларынан дүзілген. 6 кел. Екінші орында командамыз. Левинхо, Каплан, Нонейм, Акс, Нұрбек. 7 кел, қазірде бұларда. Мерхат и ФС Оскар. 8 кел. ФС Оскардан жақсы. ПМ Альфа 1-0-0-0 жақсы. Айрой, Бек Асадбек, Эдвард и ПМ Альфа. Так. Бат, мен де стрим қып атырман. Азыр басаңады. Падаш керек еді. Самурай PUBG. Сен кімсің негізі? Самурай PUBG. И біздер именно практа таныс болса, и біздер ойнап жүрген болса, и соны падаш кете аламыз. Да, брат, сен түсінім ғой, Дәурен. Жағы 7 сом 33 юзі. Жігіттер, 100 сервисімізді бар. Кірсеңіздер болады, өшеттегі ең арзан Өзбекстан бойынша. Так. ПМ, Айрой, Бек Асадбек, Эдвард, как бұлар 1 кел. Района командасам кіріпті, 4 кел қазірде. Района Фул, Админ, Круэл, Музатоп, Района Прозерс. Леон командасам бар бұл жерде 1 кел. И Хэр, қарапайым қарекен. Хэр, как шетем игрок бар бұл жерде 5 кел. 8-ші орында Рейнджерлар кірді. 10-ші игрок бар Чотник, Бордер, Хьюго. Бұларды 2 келмен 9-ші орында алып кетіпті, аттен болады. Тем қарекен, қазірде 10-ші орында 6 кел менен жігіттер. 325 юз қанша жігіттер? 325 юзі біздерде 51 мың сом.
325 емес, 343 салынады жігіттер. Так, АГ. АГ деген командамыздан бар екен жігіттер. Қаяқтікі біздер білмейміз. Наруто, Обито, Саске дейді. Как? По-моему, аниме көп көреді бұл команда игроклары. Наруто, Обито, Саске. Қатырған екенсіздер. 7 килл. Border, Evil Not Elon, Zack Knight, ENT, как 0 килл. МВП, Айбек, Кафоксис, Лавли, как бұлар 4 килл жігіттер. Ербол Бисенбаев, Керкоко, Голден Мирадо 0 килл. Sigma 9, Titan Effect, Миска, Мистер команд жігіттер бұлар. Қойдым, зорға тандым жігіттер. Тектерін шастыңыздар, оға да зор бат ет. 3 килл. Evil Not Elon 0 килл. Foxy Zero, Санчо, Кенза. Формаға кіріп алуы жігіттер күтеміз. Жігіттер, жаңашылармен баршыға рахмет жігіттер. Ернар Пабджем, құтлықлап отырсаңыздар бат баршыңызды. Баршыға ассаламу алейкум. Янта командасы 19 орында 1 килл. Өзбекистаннан. Флуэр, Бам, NGX Loading 0 килл. FS 5 килл қазірде. РК Олбес командасы капитанымен бірге бар екен. РК Айназар и Хиросима 1 килл. Дуа кірген ютуберлер бар. Мистер командасы оларда. Және бір командасы бар екен 1 килл. жетем игроклары бар. Нұрғап Про, Асламбай 5 килл. Братва, братва. Ода күшті командаларымыздың бірі. 25 орында жігіттер. Оскардың ойыны қалай болды? Байқамаппан. Мербек Көпжүрсинов. Екінші карта қашан? Екінші карта қазір жігіттер. Кейінгісі қашан? Қазір сандук ешқашан болмайды сандук біздері жігіттер. Сандук мынандай карта қылып, ұзон қылып ойналмайды. Біздері мынандай. Эрангел Мирамар, 4 карта болады. И одан кейін буткемп қой жігіттер. Егер актив болсаңдар жігіттер, 5-ші карта и 6-ші карта кете береді. Как таңға дейін кете береді жігіттер. Как өзіңіз реакция көрсетің, қолдау көрсетің қырылпа игрокларына деген. Лайк басып отырамыз жігіттер. Ой, бұл дейді. Сандукта буткемп ойнаймыз жігіттер. Так, реакциялар көреміз. Реакция шоңып кегілі бар қошетік. Қиямет, реакция көрсет алмай жүгілі бар. Тадайм ойнай бар. Как питон болып кеткенде бар жігіттер, реакция деген. Тақ етіп тұрып атып қоятын, пикат етіп. И солардың бәрін буткемпте көреміз ойларын. Пинк азғантай, мешат етіп тұр. Да, ничо, Хиросима PUBG. Хамме жақты солай ғой. Эрангел қала берсе жүра. Мирамар и одан кейін Эрангел. 3-ші карта жігіттер. 3-ші карта Эрангел. Как будто біздерге прак турнир үшін опыт алу жігіттер. Әзірше ЗВ командасы топ. Осы ойын үшін 14 килл мені. Жақсы. Менімше ЗВ Эсканор топ 1. МВП үшін 60 салынады. Хабарласуыңыз керек жігіттер. Мен Вангаң еркек емеспен, как сіздер үшін тауып алатын жігіттер. Жыламаған балаға емшек қайда дейді ғой. Сол үшін админге жазасыздар. Мен топ 1 МВП алдым. Как скрин тастайсыздар. Тастамасыздар как. И мына командадан мен ID тастайсыздар жігіттер. И содан кейін сізге салынады. И тура болса анықсыз болсаңыз. Бассаң. Болды. Бассаң жігіттер на душе. Так. И одан кейін Эфса Оскар ең көп килл қылған игрок екен. Friendly Stance деген командасының жігіттер игрокі Оскар. Міне ғой Оскар Растанда жігіттер. Жаңа сіз айтып отқан Оскар 8 килл мәне. Қазіргі ойынның ең жақсы килл істеген игрок екен. Ең жақсы игрок Леон деп аталған екен. ЗВ Эсканор ең ақырғы қан төгісесі. Последний кровь, последний уничтожение. Ең ақырғы киллді алған игрокымыз ЗВ Эсканор. Аха, жігіттер, кейінгі ойынымыз. Таймыз ба?
жігіттер мынандай да жігіттер стрим поддержка стрим бастай жатқан поддержка жігіттер как и уақытында вообще так движение жоқ еді сонша басылаң давай менімен бірге басылаң деп сонша зарға салдым и неге как актив четкий болған кездерде жігіттер сондай кезде келді тайын затқа вообще так и одан кейін как давай мен мияқтамын как актив болдың и бұл жақта как движение көрсеттің өзіңізді менде әрекет бар деп жігіттер и сіздер стрим бастасаңыз жігіттер и маған да керек емес ол туыласа өліп қалатын стримерлер керек емес жігіттер тайынға тайын ұшатын жігіттер и өзіміздің стримде актив болың жігіттер вообще так ойыныңызды көрсетің актив болып жатып та ажарлама жігіттер и соларға өзім білемін қайсына өзім барып поддержка беремін давай басла деймін анық өзім поддержка берген еркуларым бар поддержка бергім келетін как именно таныспайшылық қылып жоқпыз жігіттер брат біздің команда ник аниме гейминг эра PUBG болды ага жақсы таза команда иә вообще так зор екен эра PUBG зор бүгін ашама өзі да ашылады жігіттер неге бүгін ашылмайды екен как қазір ашылады жігіттер бордер қандай команда жігіттер ашылып отырыпты ғой вообще так давай реакция көрсетеміз бірге 4 жауып кетейін тасылап келді давай көреміз куамидан
жігіттер, ID пароль мында. Да, қазіргі лобби стримде болады жігіттер. Сіздерге ID пароль көрсету үшін жігіттер. Осындай қылып тез кіреміз, иә. Так, жігіттер, ойыншы командасы бар, ЗВ бар, НТ бар, АКС и ФС, GTA, ДЗТ. Жігіттер, Леон командасы бар. Vintage 13, как Тем Харекен. Давай жігіттер, реакция көрсетемін. Шаққа боламыз. Ислам, сенің балаларың ба? Деп қайдан білейін. Қазіргі лобби стримде болады ма? Әкелі. Как? Қалда гейминг ауа стримде болады. Неге болмайды деген. Жігіттер, максимальный поддержкада, жігіттер. Давай жігіттер, максимальный поддержкада боламыз. Өзіміздің геройлар, өзіміздің қаралпа геройлар жігіттер. Қолдап отырамыз.
Так. Ага. Аниме гейминг, вообще так, таза команда екен жігіттер. Бито, Саске, Наруто. Так, өзіне мас. Адушы құрматтастар, Айбек рахмет Адушы сіздерді. Енді командасынан жігіттер, енді командасынан да қолаулар келіп жатырыпты. Эмуляторға брать. Так, кім эмулятор? Шақ деймін. Так, жігіттер. И уақытқа қарамайым шошы жігіттер. Квами олай демесе, квами олай болмайды ғой.
Так, жігіттер, біздердің не қайда кетті? Шотник, қайдан кетті, шотник? Басылған болу керек еді. Ауада? Қатырасын. Қатырасын, шотник. Отыра бересің ба? Басыламай. Болды, уақытты көрдің бастай бер. Отыра берген ғой. Так, жігіттер кетті. Да, вообще так жігіттер. Рахмет, ашып өткен болады. От души. Менде тосылып қойған ғой лобби. Еңісіне қосамыз, құда қаласа. Нура, Адуша, жігіттер. Қыздар, қыз балалар да бар Адуша арасында. Соның үшін жігіттер, құрмет сақлап отырамыз, Кейінгісіне кіретілер жігіттер, Адуша кіре беріңдер. Стрим қарап отырсаңыздар, осы жердегі кешікпейсіздер. Телеграмнан қарайсаңыз жігіттер, кешіп қалуыңыз ықтималдығы жоғары. Ютубта қолдап отырамыз, жігіттер. Подписаться баспағылар жігіттер. 700 болуға жақынбыз. Подписаться басып отырамыз жігіттер. Үлкен болсаңыз ағамыз, кіші болсаңыз ініміз боласыз жігіттер. Біздерге кіріп отырасыздар. Так, қайсы командар бар? FS бар, Friendly Stance, 13 командасы бар. Ойлаймыз, оның әті соқтайшы ма? FS, RK, KK, Anime Gaming. KK деген қандай еді, осы да. Есте қамайтын атлары қойсы жігіттер. Қарапайым Қарекең бар. Қарақарылпақ, ЗВ. ЗВ. Одан кейін Энті бар. Наркотик тем, Өзбекстан командасы ЗВ. Одан және наркотик тем. Одан тем Қарекең. КР. Жігіттер, соны кетіп қандышы ғой. Басферо. Как мистер командасы бар берді. Нукус eSport. И Бек. ВСФ, GTM, Нукус eSport, және Evil Not Alone, Team of Hunters игрокалар бар, қарапайым Қарекең, GTM, 13, как DZT, GTM, жігіттер, қашы так зор. Аха, енді. Так, қай жерде файт көремізге болады? Левинхо. Квами бар, Про, Мистер. Так, жақсы жүрген команда. Так, қарсылас кімдер олардың? 3 команда бар екен бұл жерде, жігіттер. Full squad, ең қалғаны соло-соло ұқсайды. Нұрқат Про. Дуо. Квами. Как маған қызық емес қой, низат дейді. Зонаға кетіп, блядь. Так, бұл жерде SF. Так. Нукус eSport и мистер Андрес па? Как? 13 клан игрокалар бар. Бордер бар.
SF. Жігіттер, дивизионы көрмет па, реакция көрмет па сәрден. Так, жігіттер, қайда файт бар. Алып бір етеміз. Қайда. Аха. Винтейдж игрока Ролан кіріп баруда. Винтейдж Кингспауэр. Капитан Ажель. Кім біледі, кім білмейді. Жігіттер, айтып өтеміз. Дазата. Ажель. Аха. Екі игрок қолған қазірде. Келер саны 2. Да, бір-бірден. Қарсыласа тем қар екен жігіттер қазірде. Так, және қарсыластары түрі. Макс бұл жерде Нок. Майор бар. Как бірге бір. Адуши, ешкім жоқ. Давай басыңдар жігіттер. Так, жігіттер, сіздерден тек қолдау күтеміз. Лайк, коммент, жігіттер. И подписаться басып қалар жігіттер. Басып отырамыз. Таздан келер жігіттер. Қолдау отырамыз. Аха. Во, дробовик қолда. Майордан жақсы. Хайлайт. Деп қояды еді. Да, хайлайт қой. Жақсы. Адуши. Ойыншы рахмет саған. Аха. Дазата фрагер. Ұзава юрклана қарса. Өз келіңді алылсаң, жігіттер. Өз келіңді алу қолынан келеді. Біз саған сенеміз. Тазата Ирока Ролан, Карнейдж, Рейнджер. Файттан тиілді қазірде. Давай топқа барайыншы, әтиябы деп тұр. Эксклюзив бар бұл жерде. Эксклюзив игрока Макака. Так, бұл жерде Ивен атылған игрока Динамо. Минус, Мистер, минус, как Тема Фантас игрокмен бірге эксклюзив игрока. Ауызбіршілік бар игрокларымызда. Лишний гәп жоқ. Бір-бірін қолап біледі. Қарылбақ десе жігіттер, любой жерде жігіттер қарылбақ деген. Бір-бірін қолап келген ғой, любой время жігіттер. Еслерді жігіттер сіздерден қолдау күту тек лайк арқылы қолдау қуатласаңыздар болады.
сол да жігіттер біздерге үлкен плюс Андрея бұл жақта Энті жігіттер Энті командасын алып көрсетеміз. Оларда қонақ команда, шеттен келіп жатқан Өзбекстан командасы қазірде 22 команда, 65 игрок қазірде тұры. Командалық ойын, тынық ойын жігіттер. Асықпай, Энті Өзбекстан, Өзбекстандық және игрок. Энті Туз, Шоха бар. Жігіттер, топ-1 МВП әзірше 60 бірақ РП керектігілер жігіттер. Нандай Телеграм группамызда 100 адам қосасыздар, инфо өзім беремін сіздерге. Болмаса Телеграм группамыз каналда инфо тұрса, деушілер үшін жігіттер. Киберспорт Қарақалпақстан десеңдер жігіттер. Киберспорт Қарақалпақстан десеңдер жігіттер. Телеграм группа канал шығып келеді. Сол жерде инфо бар. Телеграм группамызға 100 игрок қосасыздар, 100 адам қосасыздар, бір номерге ие боласыздар. Сол номерлер жігіттер. Әзірше 20 номер, 19 бейли, 20 емес, как сондай болып қалды. Админ бәрі қарап отырып, ридба деген жігіттер. Жазасыздар, 100 адам қосып ботқа санатасыздар, танысаңызға қосырсаңыз да болады. РП керектігілер жігіттер. 10 РП. Как әзірше 50-50 болып тұрыпты шансы, полный. 100 адам қосып жігіттер РП ұтып кету деген зат, ол өші тік жақсы емес пе? Танысаңызға 20-30-дан қосырсаңызға өші зор. Бұл жерде как Энті тілім келмей қалды өші. Энті наркотик командасы Friendly Stance игрокларына қарсы жігіттер. Қаяқта файт түсінбей қалдық қой. Wizard Алибек бір игрокқа минус қылды. Энті Шоха жігіттер. Танысып білдіңіз, бәрін шақырамыз жігіттер. Осы жерде қарпа игрокларының бәрі осы жердеміз. Зор Амиса Энті Өзбекстан FS Frozen Friendly Stance игрока. Жақсы, өші тактичный ойын батыпты. FS Frozen қазірден оқылуда. Так. FS бұл жақта Frozenге поддержка керек. Және жақсы ойнады, қасқырақ жиеп қойға жақ қойға шедік. Білді күйді ғой. Так, мерде Өзбекстан нұақ. Доспызан. Бұлың бір командаласа життір. Мияқта Өзбекстан деген және бір игрогі бар. Кішкен әйіммен жазылған ақыры қарифі. Үспөт етемі. Көреміз. Бұл жақта Ламберсем деген игрокларымызға файт қолатырыпты бұл жерде. Аниме гейминг, жақсы. Минус қазірше. FS командасы қазірде Өзбекстан командасын жауы жіберді. Қонақ команда. Энті Өзбекстан. Да, жігіттер, ешқашан біздер шет елге бармаймыз. Басқа елдегі игроклар өздері келсін. Ешқашан бармаймыз. Ешкімге как бірге істесек істейміз жігіттер. Басқа елдермен бізден андалсамыз. Қазақстан, Қырғызстан. Игроклармен жігіттер бірге ойын алмасып, ойын өсіріп. Қалай қарайсыздар? Жақсы стримерлер бар ғой, сізге таныс, бізге таныс. Солармен бірге стрим қылып, как ойын алмасақ, Қырғызстан бар, қазірше Қазақстан бар, и Россия, и как аз емес, көп емес айту орысша білеміз. Пікір алмасамыз. Так, FS Wizard, Өзбекстан. Бұл жерде FS қол. Давай жерде файт көру керек. Біздерге қызық ойынлар керек. Әмесі тактичен жайғасы баған. Сен деймесің, мен дейме. Қалай файт ол? Так. Жігіттер қолдап отырамыз. Лайк басып қалар, лайк, коммент жазып қалар, коммент жігіттер. Ұмыт қалар. FS командасы. Бұл жерде бір командасы. Команда игрока Энті Өзбекстан қазірде түрі. Так.
Last Master. И одан бөлек және бір юрклар бар. Каплан и қарапайым қарекең. Лап Милашка. Қарапайым қарекеңдер едіге еді. И бұл жерден және Fight. Бордер командасы. Қаяқлармен, кімдермен жігіттер? И 13 игрокі да бар. Бұл жерде Зек Найт деген опыты бар игрокымыз да бар. жетем клан юркларына қарсы. Так, Квами деген класс файтеріміз да бар. Ойын көреміз бе солардан? Аха. Жақсы жайласқан бұл команда игроклары. Бұл жерде. О, бұлар да жақсы. Жаман емес. Қызық ойын, қазірде. Осыларды қолдамасақ кімдер қолайды жігіттер? Өзімізден басқа кім керек бұл игрокларымыз? Әмес тактичный как? Жаңа ойын сөдіріп игрокларымыздың. Бұл жақта точно алып береміз. Вид керек біздерге, вид керек. Точка. Аха. Аха, жетем Квами айттық қой, класс файтерді. Қазірде өзінің нокын алды. Киллін алды ма? Яқ. Килл қылды қалемеді. Құрметпенен. Так. Житар. Ливин ходан не көреміз? Қазір үшін бұл команда 2 нок. Ар жақта фул 1 минус. Бұл жақта нок. 2-ге 3 қазірше, Аха, және. Енді так күштер теңлесі жігіттер. Өтемес деп айта аламыз. Аха. Жетем Квамидан не көреміз? И бұл жақта шутник деген жақсы опыты бар үйіркімізді бар. Квами. Жақсы. Зек Найт. Бұл жерде болса. 3-ге 2 қазіргі жағдай. Гранаталардың ұтылды. Так. Левихуа. Мырзабек Көпжүрсінов болды. Ойын қалай болды? Қайсы команда? Мырзабек. Так. 2-ге 4. Дуо против сквад. Так. Өзін Логан. И минусында алды. Анағыра айтқанда қазірде 2-ге 2. Зекнат ем шотник. Жақсы тандем қылып атыпты. И бірақ бұл жақта бір нок. Енді 1-ге 1 қалды. Жақсы, Левихуа сен қолыңда. И шотник сен как... Екіңіз бірімізге сеніңіз болады. Минус. Левихуа. Қалай бұлай деді ғой өші так. FS. Да, жақсы ойнадың, шитер, адуши. Ойын қалай болды? Да, адуши, рахмет, FS. Зор. Так, жігіттер, кейінгі командадан көрсетеміз. Файт көрсетеміз, жігіттер. Бұл жерде, қарапайым қарекең игрок 7-ге. Лап Милашка, Гарьер Пош, қарапайым қарекең 7-ге. Қазір чөтке қыламыз. Бұл жерде текстура оға да күшілі. Сіздердегі тынақ кайф етіп көріңізші жігіттер күшетіп көп біз. Азғана күтеміз. Аха. Так, давай.
Бля, Оскар дейді. Оскар кім о? Так, жігіттер. От души қолап отырамыз. Ау, да. Как? Минус. Да, енді Өзбекистан деген игрок. Еле қашуда. Бағана қашып жүріп еді ғой. Так, жігіттер, ойында өзгеріс бар. Тактичный ойын. Бірақ және бір Энто деген өзіміздің мейман командамыз бар. Халпа игрокларын қолдап атқан ешқайсы игрокты өзіміздің бәрі өзімізге керек қой жігіттер. Өзіміздің Халпа игрокты қолдап атқан жігіттер ешкімді көріп тұрған жоқпын қазірше. Сенің командаң құлақ қылайын деп едім, бірақ Халпақпыз ғой. Окей, как, жігіттер. Давай қолап отырамыз, естері. Лайк, подписка басып отырайық. И давай Халпақ сыйла, жігіттер. Давай басың жігіттер деп, жігіттер, Қайдан мен ондай игрок көріп тұрған жоқпын ғой ше. Не істеп жатсың, түсінің РК, Хиросима, Айназар, Мамыт, Нукос, РК командасын вообще так ойын көрмейатпыз, топ көрмейатпыз вообще. Так. Так. 14 команда қарайки игрок қазірде. Black Event игрока ереке бар бұл жақта. Энто. Бұл жақта ЗВ. Как бірінші ойынымызда жігіттер ЗВ командасын топ көрдік. Бек, Каплан, Бегарыс, Акс, Каплан, как Ласт Мастер бар бұл жақта. Как жігіттер қайсы командадан топ ала аламыз? Так, топ қайсы командадан күте аламыз жігіттер? Енді қайсы карта? Халпақ сыйла, Адуше. Анвар Құдайберген. Мені түсіндің, Адуше, рахмет саған. Енді қайсы карта? Ендігі карта Иранға жігіттер. Братан, Лост Мастерді көрсетің. Болды көрсетеміз. Халпақ сыйла, брат, я знаю. Халпақ сыйла, брат, я знаю. Вообще так Адуше. Анвар, қатырдың. Құрмасар, Құдайберген ақпараттан, қандай дедің? Лос Мастер ма? Бәр жігіттер. Қайсы игрокымызды қолап келеткен, как сұрайды екен, именно соны көрсетеміз. Бұл жерде файт болады тұрыпты қазір ше. Біздегі файт бірінші орында. Аха. Как Акс Нұрбек, Акс Нұрбек. Сенің қолында команданың ойыны. Және жігіттер. Бек Азизбек. И бұл жақта және бір команда игрокі бар. Энто Өзбекистан. Бұл жерде ФСФ игрокі бар. Black Event игрокі бар. Бәрі нок қазірді. Халпақ сыйла, брат. Адуше жігіттер. Тағы бар ма, брат? Тағы болады, неге болмайды? Қазірде 2 карта болды, және 2 картамыз бар. ФС командасын көрсетсе, брат. ФС бар, Адуше. ФС бар еді, қайықта? Так, жігіттер, көрмеген болсам айтасыздар, ФС, зона қаратат жақылып көріп келуде. Ласт Мастер, міне ғой Мастер. Лос Мастер ма? Да, Лос Мастер. Жақсы. Қазір ше командасын 2 минус, келер саны 0. Зона кіріп келуде. ФС. Да, жақсы ойын көрдік бұлардың. 1 минус болып қалды. Бірақ келер саны 7. Қазір ше жақсы. Неге саны қоймайсыз, брат? Саны турнирлерді алып тастады ғой біздерді. Турнир үшін таярлық қой, практика дегені. Жақсы, аңғылшыншы сөзді алған бұл. Как? Жаңа жыл өтпетін жете олайын. Неге санук қоймайсыз? Санук жете. Мәселен, как қазір? Эрангел Мирамар. 4 карта болады. Одан кейін жігіттер. По кайфу, от души. Путкемп болады. Қалай қарайсыз? Қалай бұлай? Қалай, брат, от души? Рахмет. 4 карта болады. 4 картадан кейін буткемпке түсеміз. Только реакция үшін жігіттер. По кайфу ойнаймыз. Әмме. Аха, Левинхо. Бұяқта жақсы. Тем қарекі игроклар бар. Самандар, SF, НКС, Мистер командасы, РК. Бұл жақта FS, Friendly Stance, FS дегені. Мен білеме оны. Love Master. Аха, FS, Алибек.
Да, минусын алуда қазірде. Килолар саны 7. Содан ерқыған деген көріп бар екен, қазірде. Жүсік ысырып кет. Жүсікім. Жаңа білмей қырып кеттім. Кейінгі картаны точно алама. Квами адыш кешірш мен. Баяғыда сен алатыным қазір шак. Сен алмай қалатын неге? Неге олай? Бұл қалай? Так. Sen biz alt bir mu kalay çünkü Kwame. Kwame sen alt bir mi adı şu? Niye alt vermedim? Gördün mü? Cüzdanı ısırıp git. Düşünmüyor musun aşağıda? Kwame sana. Hadi kimden bir diken bala var mı? Oldu как көреміз. Братnak команда қосылсам бола ма или толып қалды ма? Анвар, Құдайбергенов, тегі бірдей меселге қосылсаң ләж болады. Души, жақсы болатын еді. Души, брат, жақсы ойлапсыз. Праг қылып, Қарылпақстанда үйрықлар шықсан турнирлерге топ бірді алып Қарылпақсы сыйла деп бақыру несіп етсін де, әзірдені бақыра бірсен болады. Давай, сіңдіріп қойын құлақларына как Қарылпақ сыйла деп, көрсін, қуансың деп. Анвар, что там? Да, ава, спасибо. Болды, Души. Ой, 700 подписчик болды. Қадем де, вообще так тез. Рахмет жігіттер адуш. Бәршіңізге құтылықсыз болады. Біз 700 ағайынбыз. Даже 700 бар да, дәлше басып барады жігіттер. Давай көбейеміз. 1000-ға дейін басып жігіттер. Брат, қатынассам бола ма? Лелок Майнкрафт, да, адуши жігіттер. Бәрі сіздер үшін ғой, неге? Қатынассақ болмайды. О, Мұсабек, бабжем, хошы, жағып түсті ғой сен айтқаның. 700к ма? Өзіміздің көріп жігіттер, бәше өзіміздің қолымызда ғой, қандай болса да. Өзімізді қоласақ, өзімізді сыйлап білсек, аузымыз бірі болса жігіттер. Қайырда қарбақ болсақ, көрсек, қолап кетсек, өші так. Изи ғой жігіттер, әмесі. Лелок, Майнкрафт. Брат, қатынассам бола ма? Ау, қатынаса бер, қазір ойын таусылады ғой, одан кейін кіріп үлгер. Я ютубта отырсаң, ютубта отырасың ғой, как ID пароль бірінші ютубқа тасталады, как саған фишкасын айтайын, тез болсам. Телеграмда тастасақ, кіре алмай қалуы мүмкін. Телеграм группа каналымызда бар. Бірақ ютубта жігіттер тез кіруге, мияқта ютубта 1-2 минут кеш тастаймын телеграмға, ютубтан кейін. Ютубта азғантай сол отырама есілері активлердің кірсінде өтпен жігіттер. Ең актив ағанылердің бәрі осы жерде ғой менің. Так, жігіттер, одан кейін кіре алмай қалуының себебін айтайын ба? Андай ғой, шыда кәмі зат бар. Енді көрдім кезде как пинг болып қалыма бір заттар болып қалады ғой. Бәрі сол жігіттер осы каналға келесер ғой, қарап отырасыр. Сол кезде бір қараса лайк басуын көткен боласар ғой жігіттер. Бір қарасам бір тексеріп көрген подписаться баспай қойған боласар, ұмытып кетіп. Содан болуы мүмкін кіре алмай қалуының себептері жігіттер. Кеш қап қойдым дейсіздер ғой шыда. Болмаса пинг болып кетті ғой шыда, ойнай алмайтын дейсіздер. Жігіттер бәрі сондай случайлар именно біздерде отырып та. Ойнап қалген қызған сазон айтсаң телефон алмай келдірді ғой жаңағы. Олар да біздерден жігіттер. Сол үшін лайкты аямай баспай, жігіттер танысыларымызға айтып, давай біздер мияқтау сияқтамыз жігіттер деп. Әркен нөл бар. Так, көреміз. Ондай көргіміз түрі ма қазірде? Зава Ула қазірде. Зава кланның капитаны қазірде. Бір өзі. Бұл жақта жеті. Чо за не істей отсың берді деп тұрға? Аха. Бір нок қазірде. Уже восстановление. Аптечка ұрған.
Алишер ұтады. Дағы көреміз. Алишер. Левинхо ма? Бұл жерде субый группалар да бар. Бұл жақта және файт бар ма? Да, мияқта қырылып атырыпты РК командасы. Black Event, VSF игрокlarını üzülgen Spy игроку var. Bernok, Black Event игрокын. Аха. Қашты. Тағылар аштик. Үйге қаштик деп қашып баратыпты ереке. Осында жерде фишка айтайын ба, егер баги болса бар ғой, машинаның алдына как жығылып атқан адам үстіне барып машина айдайсыз ғой, өзіңіздің адамды еміңізді алып жігіттер. Зонаға дейін алып кетсеңіз болады, егер ерекенің орнында болып қойыңызда. Мына қара, арабский көріп кетті ғой. Сіздерге фишка жігіттер. Давай қаралпақ села. Так. Жігіттер, РП керек дегелерге, РП неге жоқ дегелерге, жігіттер конкурс дедіңдер. Конкурс тұртта телеграм группамызда 100 адам қосасыздар, таныстарыңызға қосырсаңыз да болады. Бір номер аласыздар, вообще так, сол номерлер ойнатылады, қанша номер алсаңыз ұту ықтималығы, сонша РП ұту алу ықтималығы жігіттер. 5 номер алсаңыз, мүмкін 5 РП ұтып кетер жігіттер. Сондай 5 номер алсаңыздар, 500 адам қосасыздар, easy вообще так. Таныстарыңызға айтып қостырасыздар жігіттер. Анвар Құдайбергенов, қарылпақ села, атушы жігіттер, рахмет. Ярка Айназар, бұл жерде. Так. Артында басқа игрокалар бар ғой сенің. Қалай смело отырсың бұл жерде? Да, төбеңде FS. Алибек. Алибек кім жігіттер? Опасный игрок, қолынан бір талай зат келеді деген көрдік. Одан бөлек. Атон бот. Атон көреміз. Тем қарекең бе? Так. Эфес игрока. Алибек. Ярка Айназар. Давай реакция көрек. Давай. Лайк баспайып тұғы жеттер. Қонақ командалар бар ғой жеттер. Вообще так мияқта актив деген төмен ғой вообще. Бір-бірін қоламай деген ғой деп айтады ғой жігіттер. Реакция көрсетіп сәғу. Мейман командар. Өзбекстаннан келген командар бар жігіттер. Естілерді как активтерді көріп жігіттер. Мияқта қолау бар екен ғой деп. Өсу бар екен ғой деп кеп отырыпты. Давай дальше жігіттер. Басқа да елдерден игрокларымыз келеді елі. Атылып қомай жігіттер. Рәңгел. Кейінгісі да Рәңгел жігіттер. Так. Дрон. Асырды. Эфес Алибек кіріп келді. Левинхода жігіттер. Сіз сенген Левинхода бар. Міне. Мейман командаларым түрі. Энті. Давай жігіттер. Таңға не бар? Қазірше 60 сүйес жігіттер. Қазірде команда. Клан абырой үшін ойнап отырыпты көпшілік. Аха, мистер Левинхо. Жақсы жайғасқан. Эфес Алибек. Так. 11 кел. Эфестен жақсы жігіттер. Жоғардан қараш, брать. Анвар. Да, болды көрсеттім садушы. Арсал бой бар ма? Айтым ғой Алишер ұтсат деп. Көреміз қазір. Алишер дуо. Бұл жақта 3 игрок қалған Энтодан. Аха. Давай. Жігіттерімізді ойын көреміз. Алибек минус. Так, бұл жерде 2 көш, 2 команда. Давай жігіттер, өзіңіздің сөйтіп ойнап, кемшіліктеріңізді көресіздер жігіттер. Опыт аламыз. Так. Енді Борзен қазірде бір нок. Левинхо. Қиын оғада алды фул, как жігіттер. Так, жақсы, орналас олу керек бірінші зонаға. Өлсем өлейін, бірақ келімді өлмеймен деді Левинхо, адуше. Өлігімді далада қалдырмаймен деді ғой. Сол жаңайым рахмет. Және отыра берің. Сол баяғы жеттер жүре берің бір-біріңіз. Қоламайын ғой шетіп қарылбақ дезір. Қоламайын ғой. Отыра берің қарап. Бір-біріңізді көтіңіз шықлап жеттер. Сондай ғой біздерді. Айырымлары да жеттер. Қолап атқанға рахмет. Өздері іші біледі. Қолап атқанларға адушығы рахмет жеттер. Сіздерге қора қарап отыратылар бар да біздерді жеттер. Қоламай. Солардың кесірі жігіттер, міне, Энті.
Өзім жауабым. Квами, қош Квами. Құлаған ұрып болдыңыз сөзбенен бәрін. Айтыр сөзбен бәрі заты сеп сауат пішіктер. Міне әнті. Және чемпион алды. Және топ один. Ал, кейін картада Квами. Қайда менді Квами. Не бірі еуқарымыз құлақ деп барып тұр, содан өліп келдім деп тұтты ғой. Не бірі сен отқан еуқарымыз. Квами саған да сенемін. Бәршеге сенемін. Қоры, сеніп қауыптан қазірді. Ридбас аламыз, қарылпақ салады болған жігіттер, маған қолау керек емес. Мен хобби. Бірақ, міне ғой жігіттер, шеттен кеп атқан бір команда какой-то. Келді топаден алып кетіп атыр кәдімгідей. Құрметтеп асыздар ма? Мейман ғой деп. Сөйтіп жігіттер аузыңыздағы асты беріп қоя берсеңдер, несі қалды? FS-ке рахмет айтамын жігіттер, FS. Үшінші орын алған үшін емес, как бір мәрте өсем жаңадай. Бір командада минус болды, қолдан келгенше, лучше FS. Құрметтесіздер, Friendly Stance командасы топ қазірді. И бұл жерде Энта, вообще-так рахмет от души. Мейман команда, Бабло. Өзбек села деп тұр да, Өзбек села болып тұрды ғой енді, қалай ол? Қарпақстан прагып атыпты. Қарпақстан, как өзіміздің игрокlar ойнап атыпты. Бірақ шеттен кеп командалар кеп Өзбек села болып кетіп атыпты. Не болып кетті сонда? Отыра береміз ба сөйтіп? Ай бір не қылдыңса, яқшы. Екі. Давай кулак қыламыз, аутамыз. Жоқ, вообще-так. Және топа дейін солар. Қақтауының өзіміздің игрокlar бір-бірін қолдамаса, отыра береміз ба сөйтіп? Бүгін де береміз кулак. Қайдан білін жеттер, вообще-так? Давай жеттер, реакция көрсетіп сәйақ жеттер, қолдан келгенше поддержка беріп сәйақ өзіміздің игрокқа бәрі. Ал, жеттер, Өзбек селаға толадың деп атыпты бердің бәрі. Өзбек села, Энті села бұл көдейін деп тұпты. Бұл жерде 7М, Нұрқат Про, Левинхо, Мистер, екінші орынға дейін кетіпті. Как киллер саны? 11 кел. Энтідан таныстырам жеттер. Как біздер меймандыс қылайық қойды. Емақ қояқ енді, я? Үйреніп қалдық қой, вообще-так кеп тұр. Өзбек команда тобаден алып кетуіне жеттер. 4 келмен болса ем жеттер тобаден алды. Өздерін как харекет етті бұлар. Өзбекстан абырой үшін жеттер. Кеп атыпты шеттен. Харекет етіп атыпты бұлар. Бір клан жеттер. Күшлі абырой бір-бірін хүрметлеп атыпты. Қолап атыпты. Любой как стримнен кейін, как нандай ойыннан кейін кеп атыпты. Өзбек села, Энті села, қарылпақлары біргеміз патешкадамыз адуши деп қолап атыпты. Жоқ біздердегілер. Осы қолау жоқ осы. Содан кейін ғой жеттер мынандай тұр тобаден алады. Қолағаннан кейін бір-бірін. Өйерде FS бар 3-ші орында. Жақсы сіздерден адуши. Жақсы ойын көрдім. Аржақлама FS-тен. 11 кел. РК командасы бар бұл жерде. 1 келмен 4-ші орынға дейін кепті. ВСФ, Black Event, Spy. 9 келмен. Так, ЗВА. Бұл жерде 6 кел. 7М, Ербол, Артур, Голден, Мирады. Бұларда 1 кел жеттір. 1 кел бұл жерде Энкес, СФ, Андрес, Миска. Бұл жерде 1 кел Темғаркен, 13 командасыр. Мұнда Эрнар, Майт, Самандар, Лавли, 0, Excel, Team of Hunters, Evil Notable игрока, Мистер команда игроклары өшетіп. Бір-бірігіп кірген, бірақ қазірді келдері. 5 кел. Аха. Бек клан игроклары бар берді. 3 кел, Энті, және бір командасы 4 келмен, 14-ші орында. Бірақ қазіргі ойында жеттер, 14-ші орындағы болған мені. Жоқ қой? Бәрі бірінші орында Энті болып тұттыға. Бір-бірін жауып тұтты. Да не 14-ші олды не? Емяқта бірінші орынмен как бір-бірін қолап жауып тұтты. Бәрі бір клан игроклары. ЗВ бар бұл жерде 2 келмен. 16 жонақ біткен.
13 border gruplar var bu yerде. 6 kelime 17. орында. Ага, anime gaming таза kalan. Как келешекте сенемсіздерге жақсы. 3 kelime. Film Tech, Ranger'lar var. DZT таза игрок. Таза команда біздер үшін. 5 kelime. Тем Харекең. 3 kelime ne? Raid, Leon'lar var bu yerде. Арсланлар деген ғой, иә? 4 kelime. Осы жердегі жігіттер қолдау жоқ па не вообще? Қарабай рухлар десе, так, туармыз ба не? Қарақалпақ десе жігіттер. Давай 100-ге жеткізсек жігіттер. Кейінгі ойынды ашып жіберейік. Зона бізде де ойнау керек дейді. Зона сіздерде ойнамасын. Сіздер зонада ойнауға болмай ма соны? Левинхо. Зона келіп өзіңізге бермейді ғой. FS, КК. Бұларам как? Жақсы. 1 kelime 22 орында. Қарапайым Харекең. ПМ Альфа Эдвард, как бұларам. Жақсы ой игроклар еді ғой. 23 орында жүріпті. Стабильный ойнау қиын практа враще. Қиын прак емес, қиын дегенмен Өзбекстан командасы келіп топ айналып кетіп отыр ғой. Ютуберлер бар. Мистер командасы, 25 орында. 0. Келдің бәрі кім алған сонда? FS. Бұл жақта PSF бар, Лакевет. Так, 7-ші орын. 2-ші орында Квами. Квами, сен 2-ші орында жүрсің ғой? Өйтемен бүйтемен деп қылсаң болады ғой. Ондай өзбек кіресе анау жігіттер өтіп жерге ұрын шарт емес. Өзіңізге поддержка беремін оларына. Адам жамалағаншы жігіттер. Мен сіздерге қолдаң деп жатқан, мен сіздерге өзбек жамалаң деген жоқпын. Беймадос болың жігіттер. Сіздерге бір зат деп отқан жоқ қой ше олар. Давай жігіттер реакция көрейік. Division'e көрейік сіздерден. 9 лайк и 100 боламыз сразу ашылады кейін карта. Бұл жерде қазір жігіттер мынандай отырсақ, бір-бірімізді қолдап көрмесек керек емес осы жерде. Кейінгі ойын обязательно ашылады. Сол кезде ойын көреміз. Қанеке, уәде беретілер бар ма? Уәде берін қане. Сіздерден ашамыз. Именно сіздерді қарап отырамыз. Го ашың. Го ашамыз. Қолдау жоқ болса неге ашамыз? Ондай практ не керек бар? Бір-бірімізді қолдамасақ осы жерде. Бәрі қолдау текарында ашылып отырып тұрған жігіттер бір-бірін қолдайды. Мен сеніп отырмын. Өзіміздің группалар любое время қолдап келген деп. Жоқ қой қолдау жігіттер, өзіміздің группалар қолдамайпыз қой бір-бірімізді. Division'e жоқ қой. Go 100 лайк жігіттер. Болды. Левинхо мен Квамиден көріп тұрпыз. Топ 1 алама дейді. Өші көреміз. Білесіз, топ 1 болмасен бастады қыла алады. Жақсы Левинхо. Ұдышы. Давай жігіттер, 100 лайк. Лайк баспағалар жігіттер. Есіне шығарып жүргелер жігіттер. Ұмытқалары бар. Білеміз. Сол үшін басып отырсыздар. Енді келіп отқаларым бар жігіттер. Баршаға ассаламу алейкум. Жаңа жылдар жақсы өткізің жігіттер. Жақсы күтіп алың. Елі алда жігіттер. 2 карта бар. 2 карта. Полный. Сол кезде ойын көрсек, қазірде қолайық бір-бірімізді. Неге ашпай тұрпан жігіттер, бір-біріңізді қолдауыңызды күтіп отырмын мен жігіттер. Давай қарылпақ сыйла деп. Давай басайық, мына қарылпақ үшін жігіттер. Мен өзбек жаман деп отқан жоқпын жігіттер ешқашан. Келің ойнан деп отпан басқа милletтермен. Басқа милlet игрокларына келің біздермен араласың, опыт алмасың деп. Мен ешқашан милlet жаманламаймын, айырмаймын. Просто так
Ойын мен өмірді алмастырып жүрмейміз, иә жігіттер, адыршы. Ойын басқа, өмір басқа ғой. Саясат мынау бізерге керек емес зат. Біздер киберспорт керек болды. Үш дана лайк, вообще так кейінгі ойын ашып кетті сразу жігіттер. Да, жігіттер, лайк просто так қолдау ғой жігіттер. Қолдап атқаныңызды көрсету берекші жігіттер. Мияқта ютубтағыларым айтады жігіттер, вообще так мияқта тоқтата алмай жатады. Қаралпақлар жігіттер. Турнир қуатып, прак қуатып жігіттер, ертең турнирден тындырмаймыз әлі болса. Әлі болғанша әрекет етеміз. Додам турнир, андай турнир, басқасы турнир бәрін жігіттер. Әмезет план бар. Сіздердің қолдауыңыздарыңыз арқасында жігіттер. Бізден рекомендация шығамыз. Мияқта қазір сізге мотивация болады, қолдау болады жігіттер, бір-біріңізге деген. Қолыңызды көрсетің, бір-біріңізге сенің. Одан кейін бомба ойын көрсетесіздер ғой жігіттер. Давай қарапақ сала жігіттер, әмі. Да, сұлу ойындар көріп барады жігіттер баршыңыздан. Танақ тактичный, командалық ойындар. Давай жігіттер, лайк басамыз, қолаймыз. Дивизионе реакция көрсетеміз жігіттер. Бұл жерде Лап Милашка ең көп килл қылған игрок. Да, әмізі тактичный өп кеткен екен. Қазіргі ойынымызда, Лап Милашка 5 киллмен. Левинхо фан. Ең жақсы игрок, ё-моё. Біздердің модер ғой мынау. Левинхо. Так. Ең жақсы игрок қазірді. Лап Милашка ең көп килл қылған игрок. Бұл үші. PUBG'дің как инфосы. Да, жігіттер, ең болды ашың біз. Сіздер мотивация бір-біріңізге қолдауды тоқтатпаң. Именно мен айтуым барып шарт емес қой жігіттер. Мен де сіздер игрокпан ғой. Негізі кикардан мен де сіздер сірәдей игрокпан. Ешқандай ешер тіреп тұрғам жоқпан. Мен де харекет етіп отпан жігіттер. Сіздерден қолдау күтіп қаламан. Мен емес. Игрокларымызды келіп қолдайын жігіттер. Башыға өмет. Жігіттер, башыға өмет. Да. Өзбеклер не ішті екен?
Я қоя қойшы қарылпақ PUBG-м. Қарылпақша жазып береке тап. Мен де қарылпақша жазып отырсам, мені сөйлеп отырамын ғой жетер. Вообще как мен қойыппын ғой берді, как мені қарап отырыпты вообще. Сол кезде қарылпақша сөйлеп отырып, түсініп келіп отырыпты ғой. Түсінеді жетер, как беріліп, тынық сөйлесеңіздер, hamma түсінеді қарылпақша. Өзбектердің как. Өзбекстандылардың бәршесі. Так, қазір ашылады кейін картамыз. Жігіттер, сіздерге айтушы, сіздер активсіздер, сіздер бомба қыласыздар, сіздерге ID пароль. Сіздерге бірінші болып жігіттер, сол үшін лайк, подписка и коммент жазып жігіттер, қолдап отырамыз бір-бірімізді. YouTube-тағылар үшін жігіттер, обязательно YouTube-тағылар үшін Telegram-ға сәл кейінірек тастаймын. Бір 2 минутке шықтырып тастаймын жігіттер, сол үшін сіздер кіріп жайғасып, командалыққа орындарыңызды елеп аласыздар, атушы арқайын. Шеттен команда кіріп кетті, өтіп кетті, бүйтіп кетті деген заттар YouTube-тағылар үшін ондай заттар болмайды. Сразу жігіттер, минимум 5 киломен шығасыздар ғой ше. Қолап отырсаңыздар, актив болып отырсаңыздар жігіттер. Сіздерге міне YouTube-тағылар үшін көрсетемін. 377 1855. Еш жаққа елі ID парольді салмады. Ой, Лавинхо, душка, рахмет. Ой, қуантасың жаным. Жігіттер, кремс, 52, қазірде 53, тез жігіттер, сеніп қалман уақытқа. Ой, сенің де фанаттарың көп, вообще так, левин подысыка. Мен де мұрат сенің танитын болады елі. Өзің әрекетіңе байланысты ғой. Сен де как стримші қыла аласың ғой.
игры как не қылмады десең именно өзімізде жейтсек қарапақ болып актив болып қолып отқан бар жеріне как реклама қылу анау именно өзіміз бар. Давай сен өзім реклама қылып беремін деймін ғой жігіттер. Әрекеті бар балаларды өзім білемін жігіттер. Давай мен стрим басып жақпан, давай қола жібер брат дегендер вообще так жігіттер. Ой деп жазбай та қойың. Әрекет жоқ болса любезіне общение сөзі болмаса жігіттер вообще так жазбай қойсаңыз да болады. Руслан Мұратбаев, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам жігіттер. Баршаға енді кіріп отқан жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум. Енді болса уақытлар бар, жұмыс уақыты әртүрлі бар. Қолдан келгенше бір-екі ойын болса кіріп ойнап кетіп, тым болмаса қолдап кетейін дегендер де бар. Бірден лайк басып кетейін деп болса емес жігіттер, и солар подписаться басуды ұмытпаңдар жігіттер. Басып кетсеңіз болады, есіңізге түсіріп қоятпыз. Нұреке, уағалейкум ассалам. Болды ше. Да, сөйтіп танысып, бөліп отырсаңыз болады. Ой, маған көтерілген керек емес, мен қарапақтың группаларын көтеремін деп жүрмін. Маған не керегі бар? Өзімде жұмыстарым бар, компьютер жұмыстары. Уай, сен пракар баспен қадалып аяғымен жазам бағандай. Сен вообще так ойын қалдырмайсың ғой көбами, сені өлтіріп тұрсың. Қандай карта? Карта әзірше Ерангел жігіттер. Әзірше емес, кейін карта Мирамар, Ерангел, Мирамар болады жігіттер. Солай? Лукос деді. Социализм. Руслан. Жігіттер, қайсы район көп жігіттер? Қайсы районнан? Сізге конкретный уақыт айтайын ба? Негізінде уақыт мынандай. Так. Да, негізі 5 минут per секунд қалды ғой. Бірақ толып қалса жерде баса жіберем сразу. Жігіттер, оған деген құрып отырмаймыз, лайк басып отырамыз. Қай жердеміз жігіттер? Қайсы район? Эмса села. Көреміз Эмса. Нокс район. Да, Нокс районлар. Жігіттер, Нокс районынан баршылық деп ойлаймын. Нокс, Ливинхо Нокс. Аха. Ливинхо сен Нокс емессің ғой, алдамаса. Басы жақ деймін ғой. Ракузем села. Ракузем кім? 90 игрок қазірде жігіттер. Так.
Жігіттер 100 жүгірок қазірде уақыт 3 минут бар дейді дегенмен енді көреміз қане. Так, бастай берсе болады. Бастады. Да, мені түсінді. Енді оңмады. Енді көреміз жігіттер, үміт. Өзіміздің қарым-қайрықтарым бар. Негедір бір-бірін қолдамай тұтты. Левин қот жігіттер шығару керек. Көреміз. Фокус. Жігіттер емес. Ямса, Ракузен. 1.800 Диман дека молодец, что такое. Давай. Давай. Так, ол жерде бұның бәрі қарыл-қайрық. Өзіміздің свои. Как? Вообще так зорок, не? Так. Ага. Пинг, жігіттер, пингпен құтылмаймын. Лайк баспай қалар, подписаться баспай, коммент жазбай, қор отырғалы барға қарап, бұлар не істеледі өзім так. Не істеледі деп, жігіттер қарап отырғалы барға. Как? Пинг болып жігіттер. Именно соларда пинг болады жігіттер. Так, не болып қалды дегендерге жесе. Міне ғой. Ешқандай сәт болған жоқ. Енкі районнан. Нокус па енкі деген өйтіп қысқап болған. Өзі 5 сағат қой нокус болса. Қияр села. Да, 5 аккаунттан бастым, рахмет. Андоше, жігіттер. Үйде 5 аккаунт бар, 5 аккаунттан бастым. Молодец. Өзімізді қарып бастан үшін ғой жігіттер. Левин қот так. Bu yerде сығылып қалатыларым бар сөйтіп. Так. Одан бөлек. Және. Аллах милашкада әрекет бар. Жақсы. Бұл жақта файт, Файттың көкесі. Паченкида. Жігіттер лайк басып отырамыз, лайк басып алар. Қолдап отырамыз. Өзіміздің игрок бәрі. Свои. Жігіттер, ем болса мынандай болады. Именно біздерді қолдамай лайк басып, коммент жазып, қарап отырғалы барғы. Азер көресіздер ғой, мынандай лут бар. Как конкретный оружие. Сразу түсі салат, өзін алты оласыр. 4x. АВМ как дрова машина ашып тастайсыз жігіттер. Машина заправка. Фу, вообще так. Енді файтқа көрсетіңіздер жігіттер. Жорналас, давай дел қонақты. Мамаң жұмсап қалады ғой жігіттер. Жезама. Сондай кезде кайп береді. Біздерде лайк баспай қарап отқалар жігіттер. Давай жігіттер, тоқтамаң деп шаршамаң дейтіндер. Жазуға еніп отқалар бар жігіттер. Тым болмаса жігіттер, уақытыңыз жоқ болса, давай подписаться, лайк басып жігіттер. Қолдың ұшында 2 секундтан алады ғой уақыт.
Темхарекен майор бұл жерде. Атон Макс Баха. Тоба не көрмей кеттік Темхарекеннен. Давай жігіттер. Подышка лайық адушы. Түсінгенлер бар міне. Так. Жетем 13. Командадан үзілген команда. Темхарекен командасына қарсы. 17, вес 16. Так, еще біліп келісіп түскенде, 16 мен 17 как. 16 мен 17 слот иелері. Так. Әмесі тактичне. Қызық ойын көрсеті жақ бізге. Е бұл жақта, бас жақта, Карапактың игрокымыздан. Файт көріп атпас. Так, мекті сыр файт көрсетпесен, бас жақта файтты көрсетуге мәжбүр, мәшіктер. Қарақалпақ Дони, Нока районның қай жері сен, қайдан білейін? Маған айтты ма деппен? Аха. Сыбы бар бұл жерде. Рахат, Нок, қазірде бұл игрок. Минус. Ула каптан ойын көреміз. Да, дровавикпен жақсы ойнады. Қазірде келласан 4. Так. Отыпта шахар аумалар дейді ғана бір кинода. Сондай ғып. Так, және бұл жерде зыва. Ага, аниме гейминг бар бұл жерде. И одан бөлек. The Knight, Border, Nukus eSport, K-Pro, Vintage, и Темхарекен, КК, ЗВ, ХР, Рейнджер, КЗ и Каракалпак. Да, не отыпты. Жақ. Бұл жақта жігіттерді. Файт, Симсик, Қаракесек. Так. Чё там? Что делаешь? Мои команды. Ага, атакуем. Да, красивая игра. Из Аман. Клан Карапайым Харакен. Да, осы сөйлеп кете берсең, Так, өзіміздің қарпақтылы айырмасын. Қаракесек. Давай. Қар села. Қар деген өе. Бахауддин Раважов, Раважов. Фамилиям қиын екен вообще бар ба? Қар села дегенде түсінбедім. Подышка қыламыз, давай, да, жігіттер, давай. Иманы қазірде Бахауддин Раважовтан басқа актив көріп тұрған жоққан жігіттерді. Топыр күтеміз. Болды, топыр. Қар дегенде Қаракесек па? Энто игрокларына қарсы. Өзбекстан, қонақ команда. Энто Тос, бұл жерден Нок. Так, қасқыр бар, авайлат істей алмасын. Және де Энто Өзбекистан игрок бар. Командаласы. Энто Зеро бар. Болды, керуде. Энто Өзбекистаннан зажем. Ты чё, мен командамды отырып кететін сілер? Кім сілер деп? Баруда. Энтларды көрсет. Энто мұнда, жігіттер. Көріп тұрсылар. Қазірше дуо қалып отырыпты. 2 кел. Қазірде Өзбек, как Қаракесек. Ротациясына белгі асыр отырыпты. Жақсы позиция елу керек. И одан да бөлек. Командалар бар ма? Nukus eSport бұл жақта. Да, Энто бар, және бір северный тарапте. Жігіті техничный,
Ентадан топыр күтеміз. Вай, Бахауиддин. Вай. Бахауиддин, ішімізден шыққан жау жаман дегенде не қалдың сен? Жігіттер, сөйлесіп жүрген. Да, не дейміз енді бұдан кейін, енді села демен дейміз. Давай, кулак, анау, жігіттер, как уәде, жігіттер уәде болып қалмасын, іспен дәлелек жігіттер. Өзіміздің игрокладан жігіттер қолдап отырайық. Бұл жақта Лионлар, Нокус eSport. Және тем қарекең елеу файт болмаған. Біз білгендік, біз күткендік дейді о. Жігіттер, қар села. Қар деген кім о? Да, қар жауытты. Ой, адам насып тұр. Түсінбеттің ғой заған Бахауиддин. Ой. Минус. Тем қарекең тарапынан қазірше минус көрдік. Және де 13 игроклар бар. GTA, Nocus eSport, Vintage, Kings Power. Тем қарекең. Да, тем қарекең командалар игроклары жігіттер тактичный амтехничный жайлы сотты жігіттеріміз. Так. Давай жігіттер, акция көрсетпсек, движение көрсетпсек. Атоннан ближний. Оян, көреміз. Vintage роллана кіріп баруда. О, білмеген екен ғой негізі. Командалас не істелады. Қандай жәрдем, қандай поддержка. Не істелады, көреміз. Так, кіріп келуді. Тем қарекең. Зор ойын. О, аяқтан астын шыбатыныма япты бадым. Так. Майор. Да, кірсең болады ғой негізі. Да, Kings Power. Тем қарекең виз. М16 болса әм жігіттер. Тату дұқты берме деп атырды. Kings Power, Vintage, Kings Power. Жақсы. Біреу академия сияқты. Да, жағыныз болса әм жігіттер. Тағапты көріп көрген. Минус. Тем қарекең жігіттер. Kings Power деген қола тәріпіне минус өші. Энта кім ол? Энта миман команда жігіттер. Өзіміздің игроклар. Өзіміздің игроклар. Миманды құрметтеп атты, білмеймін, топтың бәрін Энтаға беріп отырды. Дәже арасында бірінші, екінші орыннан қосып беріп қояды. Мә, алың тап біздерге керек емес дегенде, жігіттер. Не өп кетті? Басқа да жерде файтларды алып береміз. Фара, бұяқта қыра, Титан. Так, және бұл жерде файт бар ма? Жоқ. Реакция, ЗВ. Что, Енді не істеп бір өзін құтырып сайонара. Kings Power игрока. Да, Нұрхат Про. RG. Үклана қарса. Қазірде. Зонада қалса жігітлеріміз файт қылып көрсетіп отырыпты. Ливинға жетем Квами Нұрхат Продан. Топ 1 көреміз бә жігіттер. Зонада қазірде. Уәде берді. Просто фара береді. Да, Руслан. Фора, вообще так, дым көп беріп жіберді ма? Қайдан білейін? Ербал Бейсенбаев, жақсы игрок, топ. Забы Фара. Командаластан алып кетуге бірақ, мияқта және бір Титан игроклары келіп отырыпты. Забы хамде. Full squad. Мен кірмеймін. Да. Нок. Қазірді. Екі нок бар.
Роланд. И сразу восстановление. Лут жинастыру керек жігіттер. Тайындыру керек кейін командаға. Роланд. Бір команданы жауамын деп арқайын болып қалыңдар жігіттер. Роланд бірі өзі. Не істей алады? Аха. Бір нок. Екі нок, Аха, енді екі үйрек қалды. Тру 5 бармақ, бұлда топ үйрек. Және нок. Vintage Kings Power үйрек. Роланд. Қазірде жақсы ойын көрсетіп отырыпты. Роланд жақсы үйрекен білеміз, бірақ енді басқа дейкіларымызда подарки емес. Так, Титан Эффект еще. Ақырға. Ё-майо, Роланд. Сквад жігіттер, минус сквад. Бір өзі. Так, жеде топы игрокlarımız бар екен ғой біздің. Біз сенген топ игроклар бар екен ғой жігіттер мұнда. Өзім деп мысалы жігіттер. Мен өзім шешеммен өзім деді ғой. Асыққан жоқ. Не тупица жігіттер. Вообще так. Зор ойын көрсетті, Роланд. 9 килл. Роланд өзінде 4 килл. И өзім деп писады Роланд. Ой, Роланд, не тупица. Нұрхат Про. Жетем Квами. И бұл жерде біз ізденген Левихо. Минус вообще. Квами. Нок. Және Янты ротация мелге асыруда жігіттер. Соны енді кіріп келуде. Қалай кіріп келе алады? Қоларынан не келеді көреміз. Мейман команда Өзбекстанлы. Ал бізде Қырғызстан жігіттер. Өзімізді қолап білу керек. Шеттен командалар келіп бастап отырыпты. Қазірде. Тайын тұрсаңлар болады. Уже как мен байланыс қылып отырмын басқа елдің игрокlarмен және де көбірек келу үшін жігіттер. Жігіттер, енді кеп атқан баршаға ассалаумағалейкум. Енді кеп атқанлар да бар. Статистикасын айтып отырыпты. Сіздер лайк басып отырамыз. Біздерді как басқа елдерден көріп отырады екен бірінші орында. Өзбекстан. Енді өзіміздің Қарпақстан десе де болады. Басқа олетлардан да қарап отырыпты. Одан бөлек екінші орында Москва, как Россия. Санкт-Петербург анау мынау қалаларда бар. Осы жерде оларды естіп қалмадым. Одан кейін Қазақстан, Қырғызстан, одан кейін Тәжікстан да бар жігіттер. Даже тілін түсіну қиын ғой, қалай біздерді көреді екен. Значит, қызықты бірақ біздердікі. Так. Және қайсы командалар туап? Мамонт, РК, ЗВ, Аниме Гейминг. Бұл жақтан Нукус eSport игрока кіріп баруда. Бір өзі командаласынан күткен жоқ. Да, фул үстіне баста қызық емес. Не тупица толка? Тупить етпе. Енді боя қиян рейнджерлар екен ғой бұлар. Қорқпайды, молодец. Соло дегенде бар екен жігіттер. Бір өзі кіріп барды. Командадастары Junior, Атик, Гангстер. Сен үшін қаса саламыз. Өш аламыз деп. Не өліп кетесің деп. Аха, енді игрока. Пола, Нок,
И қазір және жақ жігіттер өзі ойланып ем айран қап едім енді командасы қалай жоғарыда ротация қылып кетіріп еді кіріп кетуі қиын еді енді кулак қайдам сондай болды ма не бар өлдің бе да колпашала жігіттер давай колпашала техничный сугын жоғынан бар Мусабек PUBG енді минус болды ғой енді минус емес аха аниме гейминг бар ол жерде ярко нонейм қарапайым қарекең өкілер бар 13 гангстер бұл жақта нукус спортировка гангстер энкестен жігіттер екеу бізде нукус киберспорт біреуі нукус еспорт стрим қарап жүреді стримді қарап жүреді біздер алдық болды енді как стрим қарап отырсыз ғой енді мақсат қарап отырсыз ба артқа қайтарып көр да ничего стримді артқа қарай алмаймын и және де басқа да стримерлеріміз келіп қосылғандай еді так жан жақта кадр алып беретін ек даже болса қалмайтын еді соның үшін как стрим бастау керек жігіттер аха және де GTA Obito енді да жігіттер вообще так тактичный болып тұрды ойынның бәрі гангстер аниме геймингерлер тарапынан кетіп отырыпты как бұл жақта квамиден чё бля как мен айтам ба так тілім мен ділім бір деп тұрыпты ғой квами мен прессін бетте сквачадым да на душе молодец да оны алып бере алмадым ба деймін ничего Нұрғат Про да қашып баруда енді игроклары Борзи ой нок қазірде жетем Квами минус 4 килл олай болмайды от души молодец жігіттер Квами Нұрғат Про жақсы тандем да Ролана минус сквад да душе Мусабек PUBG да алып берілді сенің барлық киллерің бәрі зат көрілді команданы қайтып ойнадыңдар и одан алдын темпор екен қайтып ойнады пачинкиде болып өтті файт да минус сквад Роландан сол минус сквад команда кеше килл қылмаған екенсің бірақ 4 килл именно сен сквад жауғанда мен санап отырдым бірнеше рет нок қылдың Мусабек PUBG именно сен бар Ролан енді күшлі да енді күшлі шоқа неге күшлі емес неше мәрте топ 1 алып отырып қалай ол күшлі емес таналон білу керек винтедж игрока Ролан бұл жақта Ролан тұр ғой елі да жігіттер сыйлап бұдан как Ербол Бейсенбаев мета РК Найт, Хафизон, Нонейм, Исламхан, Казан Норик, Ванелин Нинджа. Жігіттер енді келе отқан жігіттер лайк басуда, подписка басып көруді. Жігіттер коммент жазып қолап отырды ұмытпаймыз. Келің бәріміз бізде біргеміз жігіттер. FS бар ма брат? FS-ті білмедім. Артур как файт какта? Да, файт мына жақта Ербол Бейсенбаев тәріпті. Ярко так как уже файт тосылды. Аха, велосипедте там кетіп бартыпты. Как ну қылға жақын едің ғой, давай файт тоқтатпайсың. Ебать, нок қазірді. Бордер игрока. Жетем Квами тарапынан. Клосс файтер хамды және
Covermaker'da жүріп кете берсең, жақсы зажимда зор екен. Так, Нок. Өзің келін ала ма? Нұрхат Про hamda Kwami'den жақсы тандем. Біреуінде 4 кел, біреуінде 2 кел. Фул болмаса ham жігіттер, дуа болса ham жақсы тандем қылып беріп отырыпты. Бір-бірін түсініп. Так, және де жетем Kwami'дан. Аха. Он и шотник. Да, вообще так. Зек Knight, олар да жақсы күшті игрокалар ғой. Давай теперь көрмейміз бак шотниклерден да. Да, жүздуді. Зек Knight. Да. Кіру зонаға қайғы. Зонаға кіру қайғы отырыпты қазірше бұларда. Эдвард, Рейнджер. Рейнджер, Демон. Кралишер, Леон. Жігіттер, одан кейін және Мирамар картасы бар. Сразу тоқтатпаймыз жігіттер, лайк басамыз, подписка басып көреміз. Біздерді Қарпақстан киберспорт көтеру әрекетіндеміз жігіттер. Сіздерден қолдауыңызды сұрап қаламыз. Одан кейін картамыз Мирамар, одан кейін 2 рет, минимум 2 рет жігіттер. Сіздердегі желаниеге қарап. Именно бәрі сізге қарап қалған жігіттер. Біздің прокларымыздың бәрі бізде әрекеттеміз, сіздер үшін жігіттер. Буткемп болады ең соңында. Реакция көрсетеміз, Так, әзірше 10 команда 23 игрок картамызда. Аха. Ой, Ярко Олбес командасы игрока. Хирозимадан жақсы. Файт көрдік. Минимен да ойналып отырыпты қолдан келгенше. Так, Эрка, ну gösterelim. 406'dan жақсы сажим. Брат, Каракалпақтың минус квадрын алып бере алмадың да. Қаралпаққа жем, мен де алып бергім келеді ғой. Менің туырсын. Бірде болмаса, енді одан да жақсы барша. Мен бір өзім үлгер алмаймын да. Қолдан келгенше алып беріппін. Аха, шотник. Шотникті қарап тұрмайды ғой. Да, фол келе кіре алмай тұрыпты. 13 клан игрока бізге белгілі. Давай жігіттер, дивизионда реакция бомба көрметпен ғой жігіттер, сіздерден қолдау көрметпен ғой. Мен емес жігіттер, қарпақ игрокларын именно қолдауыңызды қалай көруге болады. Қарпақ сыйла басқа да жігіттер сөздермен комментте тұнбай лайк арқылы жігіттер қолдасаңыз да болады. Дивизионда реакция ғой жігіттер бәрі. Өзіміздің игрок ғой жігіттер, бәршесі өзіміз қолдамаса ешкімге керек емес жігіттер. Өзімізді сыйлап, өзімізді қолдап білуіміз керек. Аха, Ярко Олбес командасына қарсы қазірде. жетем села, жетем. Көрейік жігіттер, жетемді как полностью актив көрмепті сол. Куденес Пегас, жетем села души. Ербол Бейсенбаев, да. Брат, көрдің ба? Біздер өзбектерге құлап бердік, көрдің ба? Білмедім, как байқамай қалдым ба, Ербол Бейсенбаев. Басқа да файтларды көрдім. Да, мияқта уже комментте байқап отырып еді. Хамме игрокларымыз. РК, бұл жақта аниме гейминг, Наруто, Обито аниме командасы да, жақсы үзілген. Мияқтан РК, опыт бар бұларда. Өзіне келал қиын болып та РК Олбес командасында. Қазірде как жігіттер, қайсы команда қалай жайласқан? Бізде түсінбей атпыз ғой, шыдық. Қайырда файт. Так, ну-ка спорт. Junior, Атик, Гангстер, Соло.
Кейін картада Ерангел қылаң. Яқ. Мирамар болады жеттер. Тактичный как камезат үйренілген. Мирамар болмады деп басқа да қайдаламыз құтырады ғой үші. И болмайды, онда зат кешірілмейді. Аниме гейминг файт болып атырды. Карта дейгі бұлар. Алты. Команда 10 метрлік. Бірақ. Сен фул жүріңін қате. Аха. Атик. Не істеп атыпты. О! Аха, қинап тастады ғой бұл екі игрок. Ну, көз Спорт. Осы да жілігіден бір-бірін жақсы түсіну. Ербол Бейсенбаев атушы. Рахмет. Харекет бар, мен түсініңіз. Так, ну көз Спорт. Атик. Бұл жақта Ярк Волвес. Фул. И төбеден байқап тұрды бәрін Лион командасы. Кірона кіріп кіруде. Давай, жора, давай, ақырына шекем жігіттер. Қатырып, кітеп түсірмей тұрғанда саған, ямын нормальный каптер топ қойым сәрге. Как? Ну, көз Спорт, Ярка, ЖТМ. Да, ЖТМ жігіттер не, а? Так, күйіпсіп, и өзінің командасын абырой үшін жігіттер. Харекетті етіп атырды. Нұрқат Пұрамды ЖТМ Квами тәріпін. Так, Лион. Квамидан жақсы ойын. 6 килл. Қойе. Артур Пірниязов. Чо там? Аха. Квамидан. Өзіне обратне. Фул жүгіргенде бізден практа өйтіп қоймайды. Фул жүгіртір. Суда қалай қатынасам болады. PUBG Mobile, Neos, как? Әзірді осы ойынып салсат, ID пароль бірінші YouTube каналға тасталады. Сіздерге фишка жетер. Кіріп, осы жерде отырып, ID пароль тез алсаңыз болады. 1-2 минут кейінен Telegram группамызға тасталынады. Telegram группада жеттер 3000 игрокымыз бар. 3200. Олардың ішінде жетті кіруіміз қиын. Сол үшін YouTube-та актив боламыз жеттер. Именно сәр YouTube-тағыларымыз үшін, қолдаушыларымыз үшін. Бірінші боп, сол жақталы кірсін дейміз. Командаларыңыз арқайын жайға соластар жеттер. И одан кейін жеттер. Ең арзан юз сервисіміз бар. Өзбекстан бойынша номер 1. Telegram группа, Telegram канал. Бар. Ярка команда жеттер. Формаға кірдік дейді ғой. Біздер ғой деді ғой. Жігіттер, Telegram группа и канал тасталынды. Кіреміз. Сол жақта инфо бар. 10 РП-да ойнатылып отырды жігіттер. Уже ертең жаңа жыл кіріп келеді, сразу сөйтіп 1 сағат. Ярым сағат сіздермен общение қыламыз. Жаңа жылды қалай күтіп алыңыз, анау мынау. И одан кейін жігіттер құттықтаймыз. И біріміз одан кейін 10 РП елдеріне тапсырады жігіттер. Ертең жаңа жыл кіріп келген күні. Кеште один тұрдым, бірақ жодым Квами. Адуши, рахмет. Өлсең өл. Тұрсың жыртылып қалған жігіттер. Вообще так один тұрдың, рахмет Квами саған адуши. Короче, уәде ой. Сен не мен сөйлесің өтеген ғой. Давай дедің бе деймен, ә? Қаралпақты көп мақтама көзімше. Қармаққа тез қаматылған балықтан біздің бот деген ой ғой, ә? Әркімнің әзіп жері бар өзінше. Шортандай аңғалау қалықпан. Өтак жетір. Мақтайық па, мақтамайық па, түсінбей алдық қой. РК, Фол. Айназар, Нукос, Хиросима, Мамонт игроктарымыздан жетір. Қазірде топ 1 көріп тұрпыз. МВП менімше, Нукос. Как? РК командасы, РК Волвес толғаты. Бұл жерде ЖТМ командасы. Группалар Ливинко, Нұрқат Про и Мистер.
11 killмен. Екінші орында жаман емес. Берген уәделерінен үстінен шықты жігіттер. От души. Hürmetесіздер. Одан кейін Леон, Алишер, Рейнджер, Эдуард. Одан кейін НТ командасын тоқтатып қалмайды. Естер үшін ответ даярлап қойғанша. Одан кейін Нукус eSport жақсы ойын көрсетті. Ауызбіршілік көрсетті. Таза команда біз үшін. Гангстер, Атик, Junior, Соло. Бұлардан жігіттер 5-6 кило, 4-1-1. Да, көрдім, Квами. Блядь, Порш, қарапайым қарекен игрок Аман, FTX, қалан игрок Симсек, Кар, Ярпош, Қарқарпақ. Бұлар 4 кило жігіттер. Одан бөлек, 6-шы орындағыларымыз. Аниме Гейминг, қарапайым қарекен игрока. Едіге. Крайфон, как келесі бағанда, әмесі 1 килодан жігіттер. Одан кейін. Вообще 4 кило. Vanilla Ninja. Так. Vanilla Ninja. Казанорик. Исламхан. Исламханнан 2 кило көрдік. Командасында Бордерлер. 13 игрок бар. Зек Найт. Топ игрокларымыз қазірде 1 киломен шегіралам қаған. Что там? 8-ші орында, 9-ші орында бар. ЗВ командасы алдың ойында. Алдың ойында янты. Одан алдың ойында 1-ші ойында ЗВ алды топта. 7 киломен. Қазірді Про, Kings Power, игрока Vintage, ЗВ игрок бар. Бұл жерде жігдер 4-3-2 Роланды күтәуместі көшіраған сияқты. Одан алдың Патчинкеде көрдік. Бір скватты өзі қалай жоғанын. Қандай реакция, әргет. Тынық ойнап. 4-3-2 9 киломен жігіттер командасында. Так, одан кейін. 11-ші орында Артур Пырназаров. РГ. Игрокка Нурик. Ербол Бейсенбаев. Голден Мирады. Как барды 3 кило. Янта. 12-ші орында жігіттер қазірде. 0 киломен, вообще так кило жоқ. Нукос, игрока, Инстазвезда игрока, Алым, капитан. Пожаматай Руслан Нукос, как бұлар 5 кил. Зава, Сафатру, Титан, как бұларда 6 кил. Эмса, Монаксити, Нукос, eSport. 0 кил. Нитро деген таза команда деген екен жігіттер. Сардар, Арал, Вор. Так, Өзбекстан командасы. Және бір жігіттер. Анық қойына, Нитро деген команда. 0 килмен. Фил Геймер тұдым. Энта, және бір Энта командасы. 5 килменен. 17-ші орында қалып кеткен. Көрдік ойында. Адаспасам, прессинбектерді көрдік файт. Одан ген. Тем қарекең. 5 кило. Макс, Майор, Баха, Атон. Одан бөлек. 13 7 игрок бар. Бар. Дерогмефе, Карагалпақ, Керлидер, Каракесек, 5 кил. FS, Friendly Stance. Жақсы кил көрдік, жақсы ойынлар көрдік алдың ойында. Қазірде әлместілікке ұшыраған азғана 1 кил менен. 21-ші орында. Одан кейін FS, және бір командасы кіріпті. 22-ші орында. Ничего болып тұрады. 1 кил мен қазірде. Ютуберлер бар. Мистер командасы да бұлар. Last Hero, как бар, 0. Мистер Султан, Влад Милашка, 0. Китайский жазу ғой. Китайдан адам келген бе? Түсінбей алдық қой, жігіттер. Кап Фокус, 13 игрока, Лавли, как 0. Қазірде жігіттер, РК, таза команда. Таза, как бірінші топ-1 жігіттер. Біздердің пракымызда РК командасы, РК Олбес командасы жігіттер. Опыт бар бұл командада. Мен білемен, таниман, танимтар бар ма жігіттер? Мен үйдаман, респект, от души. Біздің үйдан қатты сотқаларым бар екен жігіттер. РК Олбес. 10 кил менен қазірде топ-1 жігіттер. Көрдік. Форма қайтып отырып сейчас. Так. Одан кейін жетем Квами. Ең көп кил қылған игрок. 7 кил. Одан кейін жетем Квами ең жақсы игрок және. Последний кров, последний уничтожение. Ақырғы қантөгіс, ақырғы кил иесі. РК Олбес игрока Нукос.
Лобби қосасыздар ма? Респект. Как, неге қоспаймыз? Как біздер кеңбел қалыппыз қой? Өзіміздің беру не емес пе? Келесер кресер болған ID пайлы тасталады, кремшитер. Баршы. YouTube-талар жігіттер қазғана отырып тұрамыз, сол жерде ID пайлы тасталады. Telegram группа сәл кейінірек тасталады. 1-2 минут кешіктіріп, имандасыздар, командаларыңызбен ары жайғасып алуыңыз үшін жігіттер. Чөтке ғой, жақсы емес пе бар. Қазірде еркі командасын топ один көрдік. Аха. МВП как жігіттер алып сүйеді. Жазып қоямыз еркі командасын нуккос, еркі нуккос. И бұл жақта маған как 40 друзья кепті бүгін. Жігітлер. Мен қаяғым аламын, менде 300 игрок как. Бәрі қаралпақ қой. Как, тазалаймыз, бәрін қосамыз жігіттер. Алмаймыз дегеніміз. Өзіміздің жаңа қаралпақсамыз ғой. Кейінгі ойын жігіттер, қолда көрметпен, реакция көрметпен жігіттер. И подписаться баспай көріп атқалы жігіттер басып ағза болып қоямыз. И біздері жөйті алу ұтымалың жоғары. Телеграм группамыз, телеграм каналымыз өшедік. Басқаша қаралпақсан киберспорт деп жазсаңыздар шығады. И одан бөлек киберспорт қаралпақсан сенізден шығады. Біздердің YouTube аты Extra Action Game. Англисенше жігіттер. Аты англисенше рекомендация шығымыз үшін жігіттер солай қойып атын. И қолдап кетеміз, подписаться, лайк, коммент жазып қолдап кетеміз. Давай қаралпақ жігіттер деп. Алло. Жігіттер, кейін карта ашылады, неге ашылмайды. Давай кеттік. Еңге жылмен, как, респект на душе. Жаңызлармен жігіттер баршеге. Жақсы күтіп олың. Так. Так. Мәжіктер сіздерге. Техничный өжіздер, ID пароль. Тез кіремшіктер, ID пароль, 4-ші кірді.
Ақыры картамыз, одан кейін буткемп по кайфы ойнаймыз. Ayak videoga. Так, лоббиде сотқа менеміз қой жігіттер. Так, тез кірмесек жігіттер, қап қоямыз. Эксклюзив. Да, жігіттер. Күшілден күшіл шығады. РК. Эксклюзив кіріп атыпты. Нокус eSport, НТ. Және жігіттер. Давай деп атыпты НТ-да. Қалып тұрған жоқ. Екі команда фол. НТ Өзбекстан кланы Миман. Дос боламыз жігіттер. Сыйлаймыз. Тем қарекең. Так, жігіттер. Бұлды. Жеп қалған жерлері болса жігіттер. Айрым жеп қалған командар бар. Давай ответ көреміз деп тұрды. Күшілден күшіл шығады жігіттер. Жақсы кил қылған, жақсы топ алған командар жігіттер.
Кейінгі ойынға дайындалып отырсаңыз да болады. Жақсы ойын шығып қойған игрокlar. Бұл жерде кейінгі ойынға дайындалып келеді. Ойламаған жігіттер, топ алдық болды деп. Эксклюзив Full FS. Вообще так. Жақсы ойын көрсетіп жақ. Vintage игрок Ролан бар. Бұл жерде. Көрдік скотчылған. Жігіттер, оған әрпі ойнатып отырыпты, әрпі керек келер жігіттер. Ертең жаңа жылға өтер кешесі уже өтті деген кезде и сразу ойнатылады. Әзірше 20 номер иесі бар. Соның ішінде 10 номер жеңімпаз болады. Давай жігіттер, реакция көрсетейік. Қолдайық бір-бірімізді. Лайк, подписаться жігіттер. Коммент жазып, қазір жігіттер 4-ші карта вообще қызайын деп тұрыпты. Ең күшті ойын 4-ші картада болайын деп тұрыпты.
Жігіттер, қазірде 2 минут уақыт қалды. Жігіттер, ентодан 2 команда фол. Бізден командалар қайда? Бізді сенген командалар қайда, жігіттер? Мейман команда. Күшетек актив. Мына 3 команда, ә? Да, 3. Жақсы. Көр. Да, уақыт болды, ә, бізде. Да, басай берсе болады. Бізге жеткілікті. Да, бізді түсінді. Шутник, өшетек, рахмет. Сен бүгін құдаларды жақсы күтіп атсан. Еплеп атсан. Так, сен почти жұмысын босып десем де болады. Өткенке, желанияң қалай, шутник. Поздравляю всех наступающим Новым годом. В Новым году желаю всем здоровья, счастья и новых начинаний. Мен зоқтылық айман енді кіріп кеткен жаңа жылмен, жаңа қалеулер, жаңа денсаулықтар, ниеттеріңіз саулығыңыз бекем болсын. Бақыт жаңа жұмыста давам еттеп тұруға. Сондай қалпақша айтсаң болады ғой. Телеграм группада жазып отқан. Игрок емес. Жігіттер, көрің. Так, қазірде. Самолетіміз қазірде нұқсықы желі ұшып баруда. Так. Самолетімізде барлығы игрокlar түсіп баруда. Кім қайда? Спот елуде алып береміз. Энто, Капро, бұлар жақсы. Рено бар. Нұқыс еспорт, және де ютуберлер, мистер командасы. КК, тем қарекен. Бек, және эксклюзив. Эксклюзив қайсы команда? Так, винтейдж, игроклар бар. Нитро, бро. Қарақалпақ.
fight көрсетуде бізге. Қарақалпақты игрокымыз пистолет пен игрокларына қарсы жетер. Да, Арман, не хабар? Что там, Шемшит? Амазар ма? Что там, не васар? Так, Қарақалпақты игрокымыз. Это Пабло. Ага. Ага. Нок! Пабло тарапынан. Да, жақсы игроклар екен, күшті игроклар екен бұларды. Лидерок мафиядан жақсы ойын көреміз. Капро и қарек кесек. Бұл жерде тұрғызуға болады. И командалық ойын. Капро, как өйтіп кетуін қате шығар. Бірақ қолда оружие. Қайтпау керек. Дәмеді пистолете. Азлармен. Ой, о, құтақлавадыр малы. Жатырман сол өзің. Болады. Кірмедің бе жаңа ойынға? Азлармен, рахмет адуше. Бірге болсын жігіттер. Басыңызды жаңазлармен. Лидерок мафиядан ойын көріміз болады, я? Так. Аха. Давай, бір комнатада тығылып қалған. Аха, тұрғызуда әрекет. И бұл жақта жіне бір игрок. Янта лорд. Қолда иса жоқ қазірді. Нок. И бұл жақта минус. Да? Да, жігіттерім, слушайте, жақсы ойнап қойды. Қыпро, лидер мафия. Да, бұл жақта эксклюзив. Да, эксклюзив қақта түскен білеміз. Бұл жақта және антигокларына қарсы ойын. Эксклюзив. Insane. Кулак, неге? Так, Insane. И одан да бөлек және командарымыз бар. Рахат. Эксклюзив. Чё за деді ғой? Біздер келдік қой деді ғой. Ха, Симсик болды мирады. И бұл жерде Сиажодан нок. Да, эксклюзив план жақсы ойнап отырыпты. Құтылқылап отырсам болады. Эксклюзив командаста файтта Симсик души. Симсик бар бұл жерде. Еджи Асланбой, как Асланбой. Бұл жерде гол емирады. Так, Симсик, сені файт көруге болады. Сен өзіңді көрсететін уақыт келді. Эксклюзив. Макака, Хавен, Insane, Hugo.
Мягко бұрсылар алаңып қалдым ғой. Семсек өліп кетті. Жақсы жүріп болды. Блять, сен техничный прикол алып ғой сені. Да, молодец. Көрдім бәрі. Жетер, от души. Кем қаракең бар бұл жерде. Ютуберлер, как мистер команда бұлар. И одан да бөлек. Эксклюзив. Да, кім көрді жігіттер? Кім көрді? Исламхан, Ришар, Эдуард. Да, енді пригрупп қосам қалған екен жігіттер. Келіп, құласаңыздар болады. Өзбек еркілер бар ма жігіттер? Өзбек села қайда? Энті села қайда? Шутник бұл жерде тауда. Ласт Рэмбо. Бұл жерде командалас өз бірі. Одинокий фул скотч. Тем парекем. Бұл жерде РК фул. Ақыр ойынымызда топалған команда. Файт жоқ қой, файтты мен қалай көрсетем? Алар көрсету керек қой, мен көрсетіп беремін одан кейін. Файт көру керек қой. Көреміз. Тем қарекең, РК. Тем қарекең жеттер. Башылық. Фул бір состав. ЗВ бар, эксклюзив. Сомандар, рейнджерлар бар. И одан да бөлек Ербол Бизембаев. Бір өзі қалыпты жақсы, ол да жақсы игрок. Старлар бар ма? Стар жоқ қой. Стикті оқамадым. Бля. Соғышын оқ салып жүру керек та. Бля, лайк басып отыру керек та, жігіттер. Подписаться басып отыру керек та. И одан кейін прям 406 мен 350 жігіттер. 406 өзім бежі беретін. Мә, давай. Сен лайк бастың, подписаться бастың. Давай қолап отырсаң деп. 406 как бежі беретін бұл жігіттер. Сорасаңыздар. Кейінгі ойынға. Аттен әзіргі ойын ақырғы ойында. Яқшы көткем беріп жіберме жігіттер. Жақсы реакциялар көрсетесіздер. Прям 406 мен түсетін жігіттер. Қолап отқалар. Подписаться басып отқалар жігіттер. Мен өзім бежі беремін 406. Прицелмен қосып. Авиаман бежі беремін. Жігіттер. Ертең прак бола ма? Адуши ертең. Күнде ғой бізде прак. Аско. Как жігіттер. YouTube каналымыз өтімалы жоғары как. Соң үшін подписаться басып отырамыз, е? Аско. Так, қайқыларда файт, қайсы командалар бір-біріне жақын. Еш қайсы. Әмесі тактичін жайласы оған. Айтпақшы жаңа жыл ғой ертең, қалай болады? Прак қалай қаламыз? Ят қой өші так. Как сіздер байрамайсыз, біздер. Именно тек ертең жігіттер AirPods азғына жаңазды кіріп келеді, содан 1-2 сағаттан кейін стрим қылынады түнде.
Уақытын айтамын өзім. Қолдан келгенше көреміз жігіттер. Давай қылың десеңдер қыламыз сіздерің. Бірақ 8-ден 11:30-ға дейін. Көрейік қане. Көрейік. Да, мияқта файт, я? Мына жерде ғой файт. Қарапайым қарекең керек. Едіге, мен өзім қойған мама туылған кезінде атын жігіттер. Сонда қаралбақшы ат қоймай салма жігіттер. Да. Сүйгіроктың атын өзім қойып бергенмін. Эксклюзивті көрсет. Файт жоқ болса қаяқтың көрсетеме оған. Қодан қора көрсете бермеймін ғой. Да, Ербол Бейсенбаев. Файтқа жақын. Бірге бар. Да, бірақ уақытты жақсы айттың, а? Көрем шетін. Дауыс қоямыз. Так, одан кейін. Антозеро. И бұл жерде Ербол Бейсенбаев. Бірге бар. Жігіттерімізден. Еле екі ойда бір-бірін білмейтін ұқсайды. Зеро білген ұқсайды. Да, командасында ақырғы қалған игроклар. Көреміз. Қолдан келгенше жігіттер, сіздер поддержкада болсаңыздар. Неге қылмайды екенбіз? Онда қыламыз. Ой, атысты қара. Чо там, демалыс зор ма? Жаңа жылда демалыс беріп жұмыс істейсің ғой, а? Оқу демалыс етак. Күшікті ертіп алып, Ербол Бейсенбаев ешіде қабар жоқ. Так. Және де файтлар қайда? Және де файтлар. Как? Едігенің қасында дейді ғой. Аха, Самандар. Самандар тұрғызуда. Аха, 95 Хасим. Да, командасын абыройын алып сесі болады. Ерте әбетте стрим қылың. Қызық болады екен, а? Үйге қонақ келуге тайырланып, анау әкел, мынау әкел деп сіздер бозамайды жігіттер. Так. Исламхан, Самандар, Бек Хасим. Так, және де. Самандар, Исламхан. Қазір ротация қылып отырыпты. И одан да бөлек. Қайқлады файт. И бұл жерде Нестер командасынан. И қарсыласы кім бұлардың? Ютубер, а? Эксклюзив. Ё-моё, бұл жақларға кеп қалған жігіттер. Эксклюзив фамен. Макака игроклары. Эксклюзив игроклары. Мұнда ғой. Техничный, а вообще так? Мамонт деген игрокларды бар. Жақсы. Бұларда күшті. Топ игроклар. Ришах, YouTube и Мамонт жақсы. Қарсылық көрсетеді. Райгымыздан жіктер аңсат емес. Міне топ командаларға қарсы тактик
Taktik oyunға taktik жауап береді ғой біздердің геройларым. Барлық баршасы. Ага, мамонт. И бұл жақта егер топырайшақ. Минус. Так. Эксклюзив. Қазірді 9 кел. Insane hamda Hugo minus. Қақта минус болып жүр? Ой. Макака Хавен. Аха, тем қарекең бар бұл жерде. Тем қарекең. 3 кел. 1 минус. Сұлтанбек. Шутник, Zeknight, Borderler мен бірге. Аха, давай, жігіттер. Давай. Тұру. Кіреміз деп. Бордер и басқа да. Чутник. На терек кім бойып кеткен ерге? Не, одан да бөлек. Жетем еркі. Fight по отырыпты. АРК командасына қарсы. Үшінші ойын топ-1 АРК. Қазірде fight. Да, алдың ойымызда бірінші орын менен, екінші орын алған команда игрокlarımız. Менімше. Брат, мен Қалдыкөлден мен Соник болып түстім. Да, болды. PUBG Mobile. News. Мен де Қалдыкөл ғой. Сен біліп тұрсың ғой, значит, мен Қалдыкөлден екенімді. Ничего болып тұрады. Кіре бересің ғой, сіз жердеміз ғой. Давай реакция, жігіттер, давай реакция. Бомба қылыпса, жігіттер шеттен игрокlarımız да бар ғой. Қолап отырыпты, олар да бір-бірін. Біздердің игроклар қайда бір-бірін қоламаймыз ба? Лобби бола ма? Да, болады. PUBG Mobile. Кәр, көрсетіңіз және. Болды. Еруидамысыз. Яғау, еруидам емеспен, Қалдыкөлден ау. Абда, шаршатың демал. Қаяқты мүлік қай бересің? Қалдыкөлден, да, мен де Қалдыкөл. Шаршамай бола ма саған? Тем бар екен. Вес эксклюзив. Кім күтті бұл файтта? Күткелер бар ма? Хавен қазірден нок. Макака. Да, атом бар бұл жерде. Нок. Атом болсаң өзіңе деді. Да, Хавен қалды бұл жақта. Тұрғызу керек еді, а? Макс минус Амелгастро тұтты қазірде. Так. Исламхан. Да, бұл жақтан баса юқлар кенеке жетер. Атонды как давить етчерді. Молодцың туда, майор.
Давай, Макс. Что там так мне как будто крал мимо есть чокет? Ё-моё. Ма, какая, ей плеваться, айдер. О, минус. Тем, харикин руклары. Жақсы ойнады, эксклюзив играларына қарсы. Исламхан мені самандар кайф түсіріп жатыр бұл жақта. Что там жігіттер деп, ә? Так. 6 команда, 15 игрок. Ага, қарекеңдік игрокымыз қазірді бір өзі. Бұл жақта командаласа жәрдем беруге әрекет. 4-ші команда, 16-ші команда қарсы қазірді. Дуа против сквад. Кем қарекең игрокі бар, 7 М игрокі бар. Аха. Минус Исламхан hamde Самандар жақсы ойнап отыр, ә? Ал 7 килл. Екі командасында 8 килл, Казанорик дегенде. Минус болса 1 килл әкеліп кетіпті. Так.
Ярко, Эдуард Льон. Жетем. Ярко командасы жетер. Фуллға. Aynı zamanda көп зат күтуге болады. Ярко. Да, өзің игрокпен өзі нокқылып алды ма? Түсінбей қалдық қой. Да, қызықлы файт. 4 команда. 1 игрок қазірде. Ne bu yurtlarımızın bәрі күшейіп кетіпті ғой жігіттер. Аха, Леонна жақсы ойын. Әмесі жақсы позиция елуге әрекет етіп отырды. Так, Леонна. Жақсы ойын. Леон. Арсалдар командасы. Хиросима, да. Өйтіп жатқызып қоймады. Екі нок. Енді Айназар. Нукус не істеп жатыр. Да, Нукус как минус еді ғой деп айранған. Что там Айназар не болып қалды саған, Минус. Так, 3 команда. Бір сола, бір дуа, бір үшлік қоя. Майор. Жігіттер, давай играларымызды қолдап кетеміз. Индирок Мафия, Капран Нурбек. Бұл жақта жақсы. Бірақ майор зонаға кіру керек қой. Екі команда қарап тұр, бір емес. Бірақ сары. Эдуардлар жақсы позиция елепті бұл жерде. О, қандай гранатасы ұтуда. Индирок Мафия үші оғады күшті игрок екен ғой. 2-3 қазірде. 1-2 десек болады. Алишердің бір өзі ақ қойған. Аха. Индирок Мафия. Өзім деп тасады ғой жігіттер. Ербол Бейсенбаев тек өзің фул опен жүрдің ғой. Қарамадың ғой. Мусабек 8 кел, Индирок Мафия 6 кел. Қазірде топ 1 бұл команда игроклары. Леон, Алишер, Рейнджер, Демон, Эдвард, как бұлар 2 келмен 2-ші орында. Тем қарек игрока. Игроклары қазірде 3-ші орында. 5 келмен. Жақсы болады. РК 4 келмен 4-ші орында. Топ бір алған командамыз алдың ойында. 7 шаңлап отырыпты. 4 кел. Болады әзірше. 5-ші орында 4 келмен. Казанорик, Самандар, Исламханов, Ванелинджа. Бұлар 8 келменен 6-ші орында.
Жақсы, kill зор. 2 kill. Ulbek Laf 95 7-ге. Бұлар 2 kill. Ента Өзбекистан. Как? Ента наркотик командасы, да? Наркотик тем. 8-ші орында. 1 killмен. Да, ничего. Ертең аласыздар да, я? Топты. Зыва 0 эксклюзив. 7-9 killменен. 11-ші орында. Чо там, кіші азғана үмітлік жетіспеді. Қайырлыды минус болыңдар. Түсінбегеде қалдық. Так, тем қарекеңде минус көрдік. Сәрі қарсы. Так, ютуберлер. Сезар, Калплан, Мамонт, как бұларда. Мамонттан 6 kill. Ойынды көрдік. 8 kill. Общий команда сабында. Жақсы. 0. Ербол Бейсенбаев, Артур Бірниязов. Голден. 0. Китайский, как бір өзі көптің 0. Тем қарекең және бір командасы. Нукен, Араб Мбаха, как бұлар 1 killмен. Last Рембо. Vintage игрок Ролан. Алдың ойында скватч оған көрді қазірде. 0 killмен. 17-ші орында қалып кеткен командаластарымен. Nitro деген команда. Energy, FTX, Fuel. Таза команда, таза клан юбклары. 2 kill қазірде. Қазақ, FS. 1 killмен. Алдың ойларда, алдыңғы пракымыз алдың ойларына. Жетсе жақсы ойлар көріп едік. Одан кейін. Энта және бір кланы. 22-ші орында 1 killмен. Да, зән жоқ жеттер. Көп тұрады ғой. Көтерді тәбілу керек. Қазірде Қарақалпақ, Қаракесек, Көпірі Мұсафек, лидерок мафия. Жан жақтан түзілсем жігітлеріміз топ команда екен көрсетті. 14 killмен, 2 игроктың өзі kill қылып тастаған. Мұсафек мен лидерок мафия жастан дем қылды. Өзінің топ 1-ін алып кете алды ақырында. Өздері минуты жақсы ойын көрсетті. Меніңше МВП Көпірі Мұсабек. Ең көп kill қылған игрокам Мұсабек. Ең жақсы игрок Самандар. Одан кейін ең ақыры киллді алып отқан Көпірі Мұсабек болды.
жігіттер, кеттік, болады ғой, неге болмайды. Буткемп, по кайфу. Оған дейін жігіттер, давай реакция жігіттер, реакция көрсетемедегілер. Именно буткемп келген кезде лайк басамын деп қарап отқандар бар. Давай лайк. Ертең қайда менді. Сіздердің сұрағыңыз бойынша, давай болың, давай ертең қыламыз десеңіздер. Қыламыз ғой. Именно буткемп үшін кіретілерін бар жігіттер арамызда. Кіреміз. Да, сіздерге жігіттер, фишка. Давайте изграемся. Естес шаққан жігіттер. Буткемп күтіп қалар. Салынып буткемп. Команда санына қарай жігіттер. Мүмкін дуа қылармыз. Админ берің рейба. Админ без модер десең болады. Актив бол қарылпақ бар жем. Актив вообще так. Чуть-чуть жетпей тұрыпты. Ертең бола ма байрамда? Көреміз, Эдуард. Сіздер актив болсаңыз болады ғой, неге болмайды? Сіздер байрамлап кетпейсіздер ма? Левинхо, саған қарап отырмын ғой, Левинхо жаздың ба? Саған сен қойыпсыз ғой шедік. Жігіттер, міне ID бар. Кіреміз. Тез кірем жігіттер. Менің командама біреу кіріп алды, ондай қылады, мынандай қалып. Как, ондай ізгап болмау үшін жігіттер, именно YouTube-тағыларға активіңіз үшін өзіміздің актив баламыз бар ғой жігіттер, қолдап любой время. Сондайлар үшін бірінші кіріп алсын деп YouTube-та жазғанда ұстап отырамыз. И потом Telegram-ға салған жігіттер. Жігіттер, мынау пракқа кірмейді, прак деп жазылып кетіпті жігіттер. Үзіліп болсын ба жігіттер? Как? По кайфу, реакция көрсету үшін жігіттер. Реакция көрсетумен дегенде бар ма жігіттер? Именно сондай клубтарымызды күтіп отырмыз. Не, Асланбойдың туысқан бір әшіктері келіп отырыпты. Родной бір әшіктері келіп отырып жігіттер. Брат, саған жазбадым ғой. Сенеге дұрыс.
актив болыңыздар, актив болың. Үйіміздерге. Сіздерден сұрамай тұрбақ. Сіздер сұрамасаңыз да бежі береміз модер. Актив болың. Да, қолдан келгенше. Кабран Кайыпов, так, сұраушыларым көп. Сіздер актив болсаңар как болады. Дуоқыл, дуоқыл. Уақытты 10 минут қой жердің бе? Уақыт қоймадың ғой, Да, болды. Да, Ажель, вечно, блядь. Вечно, блядь. Неге келеді? Буткемпке келеді. Мен модерім жоқ онда. Сен куами, блядь. Бір кезде актив болмайсың ғой сен. Чуть-чуть жетпей тұр ғой саған, чуть-чуть. Чуть-чуть. Жігіттер, сандық болғанда құру сандық емес, буткемп, жігіттер, буткемптен шетке түссеңіздер, ешқандай сізді алып бермейді, көрмейміз ам. Біздерге реакция көрсететін игрокаларымыз керек, буткемптегі. Реакция шомылып келгелі бар ма, жігіттер? По кайфу, жігіттер. Өйтіп тұғылап, өйтіп, не ойып жүмі қойын жігіттер, кайф үшін жігіттер. Аз етіп, еркін ойнаң жігіттер. Арқайын, Ужасная тайна вас не удивляет. Зачем коты сидят в стеклянных ваннах?
Так, mine qo'y bizning yo'riqlar jigitlar. Barchasi reaksiya ko'rsatuv uchun kelibdi. Как уже жайғасқан? Fight. Так, nega mына bizning yo'riqlar? Bilmaydi. Bootcamp degan zat qo'y jigitlar. 13-chotnik hozirda. Border и bo'g'ida. Және kimlar bor? Так, biz olib berolmayapmiz chota. Chotnikda 2 kel hozirda. 13 kiloni yuraka hozirda. Және de Musabek Kapro yuraka. Aha. Kimda fight? Atteng. Sonchilar reaksiyasi tez biladi. Boshqa tak bizlar olib berib ulgurmaymiz. Hujdan qarang. Qarab turib olib beryapmiz hozir. Aha, ularga pro, insane. Bir komanda o'xshaydi. Yaxshi taniyman bulardan da. Lobby bo'ladimi? Как ertang bilmayman endi. Bu Faiz To'xtayev как 100 lobby bo'ladi. Nega olmaydimiz? Hozircha 600 qo'y MVP. Просто так саған RP керек болса, мияқтан 100 адам қосып Telegram группамыз бар. Abu Faiz Киберспорт Каракалпакистан деп жазсаңыз шығады. Минус. Insane игроктан. 100 адам қосасыздар, бір номерге ие боласыздар. Уже так 20 номер бар. Қазірде 50-50 шанс. Себебі 10 RP тек. 10 RP, 20 номер бар. Наш екі адамның біреуі RP отатыны анық жігіттер. Сіз болмаса сия болу басқасы. Соң үшін 2 номер, как 5 номерге дейін қалегенше жігіттер номер алып бересіздер. Өзін танысаңызға адам қостырсаңыз да болады өші. Болады әмме жоқ. Болады. Главный скриншот. Анық қосқаныңыз ақыңызда. Так, insane. Қазірде командасында жақсы жігіттер дивизияны қараң. 2-1, 3 кел. Минус болды, вообще так. Жаңа ғана нок қылып үлгерген игрок емес. Левин қач адам? Сразу өліп қалдың ба? Аха, insane. Так, және де Оспілядер Өзбекстан группалары бар. Еді бұл жерде BR ASX BR таланы группаларымыз белгілі. Insane. Так. Insane мейіз ба қандай? Реакцион азғантай жігіттер. Қаш бұл реакциясан бар екен бұның? Да, азаммен жолып кеттік қой, бұрын жоқ еді. Ничего, болып тұрады.
О, мында ғой игрок деген. Екі команда, 4 игрок. Кейінгі карта қандай? Сол кейінгі карта буткемп. Бізде практикаларымыз сосылды ғой жігіттер. О, уже кіріп келуде. Эдвард. Прям альфа. Да. Бұларда өзіміз игрок. Реакция көрсетіп отырыпты. Граната. Все. Минус. Тынық ойнады ғой вообще. Эдвард. 2 келмен, я? Insane Me, как жігіттер? Insane Me. Короче, 8 кел. Буткемпте. Менімше ең көбіше. Именно буткемп үшін 8 кел. Реакцияның атасын көрсетті ғой бұл игрок. Бұл жақта ойыншотник бізде Кнайт 7 келмен 6-шы орында өліп кетіпті. Ага, 710 и Капура Мусабек, бұлар 3 келмен. Так, бұл жерде ең көп кел қылған игрок Insane Me. Сёрт деген, да? Insane Me Сёрт. Как? 8 кел. Ең көп кел қылған игрок. И бұл жерде ең жақсы игрок 710 Xerox. И бұл жерде ең ақыры кел алып отқан. Жақсы, тынық ойын көрсетті. Все, бір точкасын кетті қойды буткемптің. Эдвард. Зор. Шы. Да, енді мен буткемп бойы полный актив болды деп отқан шықпам ғой. Ақырға өзім келіне өз пікірін білдіріп отқан. Ивинхо. Да, Инзайнам жақсы ойнады. 8 кел. Буткемп үшін ең жақсы кел ғой. Соққа дейін меніңше ең жақсы шығар. Движениесі күшейген.
Жігіттер, не ID пароль, кіреміз, иә? Тез. Уақыт азғантай жігіттер, тез кіреміз, и тез басылып кетеді. По кайфу жігіттер, қазір ойнаймыз, әдәйетсі.
Так. Bootcamp. Қарақалпақ. Bu yerda. Және кімдер бар? Счетник, а? Так. Киберспортсменские игры. Движение. Так. Нок! Лидердегі ырғымызда минус қазірді. Жауса біреуі жауып кетіп жатыр тек. Жігіттеріміз шыққан. Ал первый зорға үлгеріп жігіттер. Файт болған жерде как секундтың ішінде жоқ болып кетеді. Как? Insane игрокымыз алдың ойынымызда как 8 килл ғой. Шеті бомба қылып тастаған игрокымыз. Киллерді айырып тастады ғой. Аха. Каплан. И бұл жерде. Мұндай. Так, қайда файт. Зек Найт. И бұл жерде. Киласан 2. Жаман емес. Шутникпен командалас қазірше. Бір өзі. 5 команда 9 игрок. Дво режимде өтіп атырыпты. Прак емес. Bootcamp по кайфу. Және бола ма? Чо там тезас? Давай болса қайдем енді. Сораныс болса болады ғой. Қалпап қап жемауы. Мен орныма жоқ бере бересіздер. Чо там тезас? Не істеп? Не ұқалды, оянып кеткенсің ғой чо-то. Я қызыңмен сөйлесіп жаңа болдым ға тезас. Так, Кафлан, Прайм Давлетбек. Рахат барма, Рахат дейді. Бауыржан Базарбаев, Рахат қайсысы? Рахат, Нұрхат бар бұл жерде. Рахат кім? Ник дайды мен, как өмірдегі адам қайдан білейін? Және жаңа келмейген болады, ничего. Болды. Сеза дұшы. Так. Пик бізде 24. Кім көріп тұрыпты? Анандай пик кім көрді? Стрим мені 28-24. Да? Цеза, ішің жансың. Ішің жансың, Цеза. 28 пик бізде. Энкес бас алғы болды. 24-28 пикті кім көрді? Еще стрим менен. Шығып атса болады ғой, қайдан білейін әжел, не қылайын, енді как по кайфу ғой. Сенпай, 13 игрока. Аха. Ой, айтпа. Міне, пиктен 28 ғой. Әжел, сенің де ішің жансың, әжел. Сенде Wi-Fi жоқ қой. 24. Каплан. Аха. 3 команда. 2-2, бір сола. Нұрхат, про. Да, бұл да про игрок. Десек те атаспаймыз. Қане бір өзі. Минус.
Bir division nima ne Kaplan? Al Abu Faiz To'xtayev Yuslima. Gel hozirgi Yuslima Pokayev o. Gazet o'ynayapsiz ku. Levinxo insoni mis как? Aha. Как же так, Каплан? Короче, кордик жизнь топ. Да. Insane. Aldın oyunda 8 killmen. Ikkinchi o'rinda olib ketayotdi. Hozirda 4 killmen. Birinchi o'rinda Levinxo degan narxonligim birga 5 kill. Ikkinchi o'rinda Kaplan, Prime Davlatbek 4 kill. Жақсы. Kaplan 3 kill. Insane 4 kill. Senpai, Nurkat Pro 0-0. Ничего, keyin o'yindalar. Erbol Bisenbayev, Golden Mirado 0. Zek Knight, o'yinshutnik 2. Zek Knight 2. Shutnikda ham kill ko'rimiz bo'ladi, negadir ko'rmadik. Har qanday случайлар bo'ladi. KK Salih 0-0. Leder Qirpaqda 1 kill. Ничего. Eng ko'p kill qilgan игрок және де Insane және ең жақсы игрок Kaplan. Ең ақырғы киллni алып отқан Insane. Еще go bootcamp еще дейді жігіттер. Давай. Давай bootcamp. Так. Болды қазір. Ашылады. Совсем что-то ясно. Так, тут бармақ талып кетті. Енді қаяғың талады енді. Пау қуғаннан кейін. Так, жігіттер. Кейінгі ойын. Заказдарны. Менімше ақырғы ойын жігіттер. Сағат 2 болды ғой.
жігіттер тез кіреміз, иә, естерге міне. Я, блядь, сен ұйықтап қалып деп отырмын ғой емес. Ой, рахмет. Сен ұйықтап қалып деп отырмын ғой мен. Опция закірді. Жел де бар бұл жерде.
Еуіп кетті жігіттер. Как ойынға түсіп кетіппіз қабырақта. Әжел что там сейчас қалай? Окей болды. Еще мен өтіп кеттім ғой, блядь. Ничего. Мен наблюдение қалдым деп жүрсе, наблюдение отырдым ғой. Айтып жүрсеңіз болады ғой. Я наблюдение өтіп кетіппіз жігіттер. Или болып атырмане. Да, или болып атырыпты ғой, Руслан Бақаев. Так, бізде ойды сюда. Праг или болып атыр еді. А, Праг емес, Санук. Буткемп. Так, сейчас как кнопка да нажать будет. Да, но вообще так классно настроил. Яш. Ладно, ойнап көрейік қана. Ё-моё, артында бар екен ғой. Еще такая настройка вообще подшпалила. Ұйықлай қой, шаршадық қой. Ал, брат, білмей қалдым, серьезно. Хияға арқайын, неға бір. Да, дұрыс бәрін салдаймыз. Настройка ешқайсы туыр емес қазіргі. Ойын көрсетіп сайын есім жетер сіздерге. Қара бала. Да, ойының бар екен, молодец. Мен ол жерде игрокымыз бар деп ойлаған жоқ едім. Жігіттер ма сіздерге мынау ғой.
дұрыс ше. Қабылдаймын шеттер арқаңда салып қой. Мынау ма? Алты мынауға. Олардан да бөлек эмоциялар ғой. Мен как менікі олд аккаунт қой. Қатайып қалама сөйтіп. Одан да бөлек менде мынандай бар. Мынау, мынау. Андайдікі. Так, қазір көрсем жаңа. Даже менгінде де олд аккаунттар бар шығар. Қазір қаяқтайды. Да. Не, эмоджилар. Мынау қандай? Таза эмоция ма? Мынау не жігіттер? Мынауға ең несі? Бомбасы. Жаман көзбен қарамайым жігіттер. Басты метрогасы. Так. Оля не тұрып істейтін эмоция екен, шығатын жер қайда еді дейтін эмоцияны. 17 сезонның қасындасың сенде 17. Істері талсар, Мынау ма? Міне шаң тиіп қалды ғой деп. Шүкір ма? Плащ киіп аласың ғой, ол деген істейсің. Маска киіп алып тұрып істейтін зат қой. Ләш өліп кетті қой. Зор екен бұл. Лайк баспайды ешқайсыңыз. Лайк баспайсыңыз. Брат, ойын көрсет. Ойын как қазірге өші жақ. Желанием жоқ, ұйғам жоқ. Ұйғы келіп тұр қазір. Сіздерге адуши көрсетсем өзім ойымда. Ойнасам, блядь, телефонға нағыз отырып та Ербол Бейсенбаев. Ойын бар, құдайға шүкір. Или бар ғой, бірінші сәлім ойланыс көрсету болайық.
Или бар деген ау. Давай жетсе көрінбейсіздер дегені. И мына жүректесіздер ғой дегені ғой. Біздерге сенемін деп. Так. Что-то подписаться вас балалар бар деп, ә? Көрсетсе. Топ айналайын деп тұрмыз ғой дейді. Ербол Бейсенбаев. Как, прака, мен ойыншы болып түсіп кетіппен, наблюдение отырып ұмытып кетіппен. Дейтін зат қой. Давай жігіттер, байрам жақсы күтіп алың. Чота біреулер көрінбейді ғой. Ja. Деп тағайлап кіресіздер ғой жүздестерге. Ой, молодец. Зерниклерді жауып жібердік қоға. Көрмедің ба не? Ербол Бейсенбаев. Именно жаңа ақырын практика өшеті кіра албай қалыппын бар ғой. 14 зон. 14 қайда? Мыналардың бәрі easy просто. 14 қайда еді? Мынау емес пе 14? 14-те бір емес, бірнеше эмоциялар бар ғой, негізі. Да, мынау да бар. 14 және бар ғой. 14-тен жігіттер. Ана бір қосыға кім біледі жігіттер. Эмулятормен ойнауға желание бар ма? Эмулятормен ойнауға желание жоқ. Ай. Да, вообще так здорово. Нормально. Эмуляторлар жаман ғой, мен білемін ғой. Эмуляторда мен ойнап білмеймін ғой. Тадам лоббиға жіберейік па? Жақсы шашадым жігіттер. Бірінші так. Ертеңге шейін жігіттер баршаңызға рахмет. Көріскенше. Так. Деп тұрып жылып түсерміз, ә, қазір. Оп деп атқан жерді. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Жақсы эмуляторсың ба? Так. Ава. Фабри, PUBG ма?
Ой атаңды. 14 мың подписчигі бар ғой жаңағы қызыңның, Знаю, ты гей. Я всегда говорил, я one love всех. Так. Көрдің ғой. Да. Жігітлер. Ұйықлаймын. Жігіттер баршы жақсы жатып жақсы демалыңдар жігіттер. Сондықтан топ айналғандарға подаркың бар ма, братан? Я, подаркым жоқ. Подарок бере алмаймын. Практа топ алыңдар от души. Подарка дейсіздер ғана недегі қатынас телеграм группада ғана РП қатынас 100 РП. 10 РП 100 РП деппін ғой, 100 РП кәм жетсеңіз. Да, топ игрокте вообще там мақтап тастайтын ғой. Ой. Арасында шаршап қалып қаламын, одан кейін сондай болады. Туа бермейсіздер. Үйректесіздер ғой жігіттер. Да, оған санука по кайфу жігіттер. Реакция көрсету үшін жігіттер өтіп тұрып қалып топқа не қылмаң. Аз етіп. Әртүрлі дивизиялармен жігіттер ойнаң. Киберспортсменский дивизиялар қылаң. Асланбой болсын, басқасы болсын, қадап тастамайсыздар ма, как буткемпке олар да түседі ғой, алдынан шығып. Қаралпақтан салам деп, Грузия алың. Грузия алың, Xerox. Болды. Құлдыш аламыз. Алмет, баршыға, Ербол Бейсенбаев. Рахмет. Жақсы демалыңдар жігіттер. Ага, точно. Да, бүгін просмотр вообще так. Просмотр вообще әрдайымғыдан көбірек әдеуір. Жақсы. Стабильный еще. Минутам, как сағаттан бәрі зор. Енді осы темпте кетсек болды, жіктеп бір темпке түсіп алдық. Левиға сағандарды үші рахмет. Жаңағы арасында бірге ұқлап қалайын деп отырмын. Сен бар екенсің. Жіктер баршыға рахмет, қош сау болыңдар. Жақсы демалыңдар, жаңа жылы жақсы толыңдар. Ертең көреміз стрим болуға. Инфо беріп барла, телеграм канал и группада. Жақсы демалыңдар.